дать респект все-таки Назарбаеву. Қазақтар бәріміз на генетическом уровне Мгм, people мгм, pleaser'мыз. мгм. База колониализма, что Да, сказать, да. что есть вот высокое, а есть Мгм. варварское, низкое. Маған неге сол қатты қажет? Неге мен қазір просто өзімді художник деп атай Мгм. алмаймын? Потому что ол кәдімгідей адамдардың қиналғандарын көрсетеді. Мен де шаманмын, әжелерім де шаман, Иә, мамам иә. да шаман. Бәріңе сәлем, бұл тең тіршілік подкасты. Бүгін біздің қонағымыз арт-куратор Маржан. Біздер өте қызық сұрақтарды талқылаймыз. Мысалы, әр қазақ шаман ба? Әр қазақтың үйінде шамандар бар ма деген сияқты сұрақтар. Сосын мүмкін қазақ заманауи өнерде жануарлар эксплуатациясыз өнер бола ма? Бола ала ма? Иә, ең үлкен сұрақ сол болды Маржанға деген. Қазақ мәдениеті обязательно малды эксплуатациялаумен байланысты ма? Шекқарын тазалау, жаңағы халық аптекасы, білмеймін, қойдың майы, Бойлық деген этично или не этично? Иә, киіз. Целинныйда жаңағы Қорқыт триенналесінің ашылуынан соңына дейін нән киіздер жатты. Ол еще көрініп тұрды, что қалай андай настоящий екені иісінен. Сондықтан Менің атым Маржан. Мен куратормын, зерттеушімін, жазушымын. Жақсы адам болсам, сол да жақсы болады. Маған қызық болғаны, сіз қайда оқыдыңыз? Осы Қазақстанда или шетелде? Қандай мамандық? Не туралы деген сияқты? Мен бірінші рет шекараға оқуға 2015 жылы кеттім ақш-қа флекс программамен. Сол жерде, Америкада Огайо штатында жүрдім, оқыдым, мектепте оқыдым. Сосын Қазақстанға келіп, Назарбаев университетке түстім. Сол жерде 2-3 жыл бойы жүрдім. World literature и sociology, халықаралық литература мен социологияны, или қалай социология, әлемтану да, әлеуметтану. Соны оқыдым, бірақ 2019 жылы мен CR Destination деген галереяға стажировкаға түстім. И сол жерде заманауи өнермен и заманауи суретшілермен қалай таныстыңыз? Жоқ, влюбилась. Махаббатқа ғашық болып қалдыңыз ба? Маған негізі қазақша сөйлеуге өте қиын, себебі мен жай ғана өмірде орысша сөйлеймін, ағылшынша оқыдым сол 2015 жылдан бастап. Сондықтан мен қазірде осы fall in love қазақша қалай аударам деп ойладым. Сондықтан мен сөйлегенде менде грамматика кішкене weird, странный болса, сол себептен. Сосын сол 2019 жылда галереяда жұмыс жасап, тағы да Европаға кетем деп шештім, себебі Назарбаев университетінде тамаша университет болса да, ол жерде өнер тану и осындай заманауи өнер и жай ғана өнер тарихымен ешқандай сабақтар жоқ. Ең жақыны ол литература. Бірақ литература заманауи өнерде пайда болса да, ол все равно, да, бөлек. Сол себептен Германияға бардым, European University of Flensburg деген университет. Ол аса танымал университет емес, и жақсы университет деп айта алмайсыз. Айта алмаймын мүмкін. Білмеймін, жақсы универ, бірақ ол осындай Royal Academy of Art, оған сәйкес келмейді. Ол жай ғана база бере ма? База береді, себебі мен тағы да өнерді емес, и өнертануды емес, мен культурологияны таңдадым, и соны оқыдым. Культурология, политика, философия, социология,
бірақ та бізде не institutional critique, institutions of art, сондай сабақтар болды, және сценография. Бірақ жалпы осы культурологиямен айналыстым. И сол мен қазір да осы себепті, осы туралы кішкене қалай, кей кезде ойлаймын, и сол себептен мен кураторлық жұмысты тек қана осы жылы бастадым. Себебі мен ойымша мен қалай оқуым и дипломым соған сәйкес келмейді деп ойладым. И да, мне казалось, что есть какая-то такая, какая-то граница, да, ограничение, которое вот не позволит мне чувствовать себя легитимной в этом пространстве искусства, да, потому что ты как будто должен, доказать, да, особенно там главная претензия, да, что если ты не знаешь там историю искусства, то как ты можешь работать с современным искусством, да, если ты не знаешь историю искусства. Вот, но, да, во-первых, да, как видите, я это пересилила, вот, во-вторых, я поняла, что мне кажется, этого не хватает, вот, для тех, кто работает в искусстве, потому что искусство, особенно заманауи өнер, ол тек қана өнермен ғана не только этим, да, занимается, это не только про визуальное, это очень часто про именно социальный контекст, какой-то персональный, культурный контекст, да. Та же самая, многие, кто работает в современном искусстве, да, они там говорят про деколонизацию, да, но кто из них реально читал про деколониальную теорию, да, кто реально читал там Эдварда Саида, например, да, про ориентализм и так далее. Но, возможно, мало кто, да. Очень часто эта проблема в современном искусстве, как мне кажется, да, что очень часто очень поверхностно люди работают с концептами какими-то, просто как будто, как неймдропинг, да, когда ты просто какого-то художника или что-нибудь такое, или какого-то автора, просто там говоришь Фуко, да, что Фуко? Ты читала Фуко? Что ты думаешь, как ты критикуешь Фуко, да, например? Я обожаю Фуко. Мои все друзья угорают, что моя подруга написала фанфик с Фуко и мной, поэтому... Это настолько надо любить. Да. Вот. Но поэтому, да, я поняла, что мое образование в более широкой дисциплине, да, культурологии и всех социальных наук, оно дает мне больше вот этого foundation, чтобы уже потом разбирать искусство, в том числе и с этой оптики, да. Вообще в целом, чем мне очень сильно откликается институциональная критика, что она в том числе и про это, про то, что музей — это не просто место, которое там собирает или показывает, да, работы. Это место, которое у которого есть, социально-политический, экономический контекст, да, какой-то. Потому что, институциональный критик помогает нам задуматься о том, кто спонсирует, да, музей, чьи интересы там представлены, почему так или не так, почему там собирают этих художников, а не этих. В этом плане, да, помогает институциональная критика, она невозможна без социокультурных теорий, вообще. Да, там всегда вот эти вопросы труда, да, это марксизм, да, 101. Вот, и поэтому, да, я поняла, что, окей, это не делает меня недостойной говорить об искусстве, как-то оценивать, да, или работать с искусством, это, наоборот, дает вот эту какую-то субстанция, наверное, на русском это неправильно, глубину, да, проекта. Надеюсь, да. Короче, вы превратили, минус в плюс свои, да? Да. Классно, да? Да, сол Германияда жүріп, пандемия болған, сосын сол Алматыға көштім. Мен негізі Астанаданмын. Алматыда тудым, бірақ та әрқашанда Астанаданмын деп айтам. Потому что, represent, да? Астане нужна какая-то позитивная репрезентация, мне кажется, әсіресе алматылықтардың арасында. Да? Сіз ұстап тұрсыз соны. Да. Плюс вот артком тоже көптеген
нелерді, ну, проекттерді астанада жүргізген. Мгм. Сол Талдыкөл, да, вообще Иә, тамаша иә. проект болған. Сондықтан олар да, мне кажется, это хорошо репрезентирует. Айгерим Оспан көптеген жыл бойы сол астанада тұрған. Мгм. Вот. Ну да, в Алмате просто так много хейтеров Астаны. Это прям этот, я вот из принципа уже начинаю говорить, типа, что я с Астаны. Да, да. Ну, и мен негізі, ну, сол Астанада балабақшаға жүргенмін, бардым, да, мектепке бардым, сол Назарбаев университетте оқыдым. Да, менің итім, да, менің ата-анам сол жақта тұрады. Сол, Нравится бірінші ит. да, да, да. Я всегда как бы чуть-чуть напрягаюсь, но я такая, ну это же искренне первое, что pops up in my head. Иә. Ну, потому что ол балам ғой менің. Аха. Вот. Аты кім? Айрис. Мгм. Ол хаски мен лайка. Какой-то микс непонятный. Еще какой-то волкодав или чего арасында бар, білмеймін. Ай. Но она этот, как говорят, не приемная, удочеренная. Ну, типа этот, как бы я не покупала ее. Да. Adopt, don't shop. Да, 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 да. Да. Сол. Қайда итім, сонда үйім дейсіз ғой. Я 100%. И да, я вот Фатихе рассказывала, что я пыталась перевести ее в Алматы, Мгм. но она как бы дала знать, что она астанчанка. Астанинка. Yeah, exactly. Поэтому вот я вернула ее в Астану, и как бы ничего. Living her best life. Ну, с моей мамой. Что қызық, иә. За что, да. Мамаға үлкен рахмет. Вот. Но, to be fair, мама мне просто говорила, что там роди мне внука, да, и оставь на меня, и дальше езди по миру. И я решила чё хочешь. протестить это предложение, да. Завела собаку, я оставила ее на маму, вот, ну и вижу, что нет, Нормально да. работает. Ну, скорее, типа, a lot of complaints, да, и поэтому я понимаю, что, ну, как бы, когда ты заводишь ребенка, да, ну, или собаку и так далее, это все равно, как бы, твоя ответственность. И надо об этом, ну, как бы, не забывать. Ну, надо сразу ответственно подходить к этому всему. Да, я не знаю, почему мы начали говорить про Астану и мою собаку, но я всегда готова поговорить о моей собаке. Вообще. Ну, и, наверное, да, она, как бы, по-любому была такой одной из причин, да, почему я пришла к вегетарианству, да, и веганству. Ну, потому что, как бы, когда у тебя такой тиражан, как бы полный, да, эмоций, любви и так далее, у вас с ней там взаимоотношения, которые делают, как бы, твою жизнь по-настоящему счастливой и наполненной. Ну, как бы, мне кажется, эта эмпатия должна дальше распространяться не только на собак, но и дальше, да, на лошадей, на коров, на всех просто вот животных. Да. Но вегетарианство я начала вот к нему подходить вот как раз, когда я уехала в Штаты. Потому что, ну, во-первых, я была вне дома, да, поэтому как бы я не зависела от того, что готовит мама. Ну, потому что, да, и как бы мама приготовит тебе с любовью что-то мясное, и как-то, ну, ты, не знаю, мне было очень сложно, по крайней мере, как-то свою позицию наставить, хотя я, конечно, с детства хотела перестать есть мясо, потому что я хотела быть ветеринаром. Вот. Я последние недели смотрю очень много видео про всяких косаток, тюленей морских и все такое. Я вспомнила, что как раз таки, когда я была в Штатах, ну, потому что я изначально подавала в американские вузы, вот, и я думала на Maritime Biology подавать. Потому что я в нише, когда училась в Астане, я была физика, биология, у меня была специальность, вот, и я думала как бы по стезе биологии, но я думала биомедицинская инженерия, да, типа, или Maritime Biology, но потом я подумала, Казахстанда, как бы, какое тут применение, да, ну, только Каспий, и вот Асель, да, вот, которая документалистка снимает, это супер, ну, как бы, я не знала. Вот, Баймуханова? Да, Не, она научная исследовательница? Да. Да, они прям у нее в блоге вот, они супер, они там прям типа снимают, следят за этим, ну и плюс призывают очень сильно, да, к защите этих животных, да, потому что у нас же был случай, когда какой-то человек, ну, мужчина, кто, да? напал, да, с палкой какой-то. Напал на кого? На вот тюленя. Тюленя, который Каспийдің жағалауына шыққан. Сол, поэтому... Бірнеше рет болған сияқты сондай жағдайлар. Да, но их вот численность тоже уменьшается. И они, короче, вот изучают, и она сейчас снимает документалку вместе с Катей Суворовой. Вот, я прям жду посмотреть. Да. Ну да, в общем, короче, я думала об этом Maritime Biology, но потом, да, я отменила, потому что я такая, так,
landlocked country, да, Казахстан, ну, как бы, наверное, не очень это актуально будет для моего будущего в моей стране, вот, и поэтому, да, отказалась от этого. Но сейчас я думаю, что, может быть, как бы пора, ну, начать чуть возвращаться в Да. эти childhood Оказалось dreams. очень актуальной, смотря на Да. Әсел. Сіз Yeah, еще yeah. соның бәрін жаңағыдай искусствомен Yeah. вы можете все вместе. Вот. Сейчас же плюс вот, да, ну, с водой же тема воды, она как бы очень актуальна в современном искусстве, да, но особенно Мгм. Казахстан, да. Вот, и у нас же вот сейчас идет выставка с Мөлдір Қарубайқызы про воду, вот, и мы как раз-таки, ну, помимо того, как бы там, конечно, вода имелась в виду в контексте каком-то таком спиритуальном, терапевтическом, но все равно, когда мы обсуждали про воду, мы как бы сразу такие, так, ну, набрать ванну, это, конечно, очень расточительно. Особенно, когда ты понимаешь, ну, как Мульдер, да, который таскала воду с Кудухтан, да, или откуда-то. Вот. Понятное дело, что я как городской житель всю свою жизнь, я с таким не сталкивалась. Вот, и как бы ты забываешь о источнике воды, да, откуда она идет, что она как бы, ну, может закончиться, да, пресная вода. Мгм. Об этом вообще, ну, люди, которые вот выросли в городе, они вообще об этом не задумываются. Вот, и мне понравилось, когда вот Игорем Капар делали вот они проект про Балхаш, и она сказала, что алматинцы вообще не понимают, что они в том числе Балхаш осушают сейчас. Потому что, ну, как оказалось, я вот никогда об этом не знала, что мы в том числе питаемся вот водой из Балхаша. Мгм. Насколько я поняла. Я один факт-чек, но... Экосистемасы бір, иә. Yeah. Балхашқа баратын өзендерден қалай ортасына жаңағы водоемдар жасайды, сол Алматының барлығын қазір сумен қамтамасыз етіп тұр. Балхашқа бармайды. Ортасынан ұстап қалып, сосын Алматыны қамтамасыз етіп тұр. Бұрын мен де сол жаңағы вообще су туралы ойланып бастаған кезде орталық Азияда ең үлкен қауіп уже 2050 жылдары сусыз қаламыз вообще дегендерді естіген кезде андай біртүрлі болған. Содан кейін уже ойланып бастайсың ғой, жаңағы ванна толтырып керек емес деген сияқты. Мен қалаға келгеннен кейін ең жақсы көретін нәрсем бірі жаңағындай ваннаны толтырып жату еді. Сосын бірақ ну, қазір қойдым енді. Вообще ештеңе ондай істемеймін. И вообще қазір меніңше андай қазіргі адамдар не сияқты өте стерильный болып кеткен сияқты да, тазалыққа, жаңағы судың қалай андай бір сенің жаңағы тревожностіңді басу үшін просто суды көп қолданатын сияқты да. И ар жағын ойланбай да, қайда кетіп жатыр, қайдан алып жатыр, ертең не болады деген сияқты нәрселер көп ойланбайтын сияқты. Сондықтан иә, мүмкін су туралы не знаю, ойлар, судың аздығы туралы ойлар өте маңызды сияқты. Жаңағы сіз айтып өткен көрме Мөлдір Қарубайқызының, мен бардым, ағыс деп аталады. Просто айтып кетейік контекст үшін білмейтіндерге. Я қызық. Мөлдір менің нем ғой, қалай андай оқытушым ғой. Қазір мен содан сол кісіден сабақ алып жүрмін. Сондықтан иә, өте қызық. Оның қай жері қызық болып көрінді? Сол ненің ба, выставканың ба, көрменің? Критиканы айтсаңыз да. Критика, білмеймін, мен каналда жазған сияқтымын сол Мөлдірге барып келгеннен кейін. Қазір есімде жоқ, бірақ өзіңді өте жайлы сезінесің ана кеңістікте. Кеңістіктің андай кішкентай емес екені ұнады. Жалпы ішіне кірген кезде ауа көп, кеңістік көп, өзіңді жайлы андай жақсы сезінесің да. Сосын барлығын көрсету үшін бір жұмыстармен толтырып тастамағаны ұнады да, өте аз, бірақ концентрированный. Соны ұнады. Сосын текстильмен жұмысы қатты ұнады маған, ортасында тұрған. Шынымен судың арасында жүрген сияқтысың. Үлкен сол жерде көп жұмыс жасалған сияқты. Ана матаны мен ойладым, дайын күйде сатып алған шығар деп, оказалось сол кісі өзі барлығын қолмен салып шыққан екен. Күшті? Иә, тканьдағы печатьті жасадық. Но тогда советуеміз. Сосын
маған қазақ мәдениеті туралы осы кеше ойлағам сол туралы. Қазақ мәдениеті туралы суретшілер, әртістер жалпы рефлексия жасап, сол бойынша жұмыстар жасаған кезде көбінесе менің көріп жүрген нәрсем жан жануарларды, төрт түлік малды эксплуатациялауды көрем да. Сонымен байланыстырады да қазақ мәдениетін. А мына жерде мөлдірде мен ондай нәрсе көрмедім. Ағыспен, сумен, қайғымен, жалпы қазақ қоғамындағы қайғының не екенін, қалай оны проживать етеді деген сияқты нәрселерді шынымен де жеткізе алған сияқты, ешқандай эксплуатациясыз. Сол маған өте қызық болған, себебі мен шетелде жүргендіктен и шетелде да, Европада, батыста да, вот европоцентричный оқуды алдым. И сол себептен мен Қазақстанға оралғанда мен қалай заманауи өнерде жұмыс жасаймын деп ойладым и қорықтым, әсіресе деколонизация туралы. Себебі мен өзім, мен ойым, да, мен оқуым колонизированный болғандықтан мен қалай деколонизация туралы айтам. И содан бастап мен сондықтан мөлдір осы көрменің идеясын айтқанда мүшел жаспен и оның менің текстінде бір мақал мәтелі осы мөлдірден келген, по-моему, судың да сұрауы бар. По-моему, сол. Вот. Бірақ мен, одан, когда я начала развивать, да, текст и мысль и все такое, во-первых, да, я вспомнила, насколько это интересно, да, что что астрология — это не западный конструкт, да, на самом деле, что твоя привязанность к звездам и так далее, она вот у коренных народов, да, у кочевых народов особенно, очень сильно balance, да, вот, и что, оказывается, что Мушельжас и вот эти 12 лет, они связаны с, по-моему, ротацией то ли Сатурна, то ли Юпитера, не помню, вот, и что, да, наши предки, они были очень сильно связаны с, и с природой, да, и, в том числе, со звездами, и что, вот этот цикл жизненный, да, это не просто так они взяли и придумали, это было все равно обусловлено, какими-то переменами, в том числе и биологическом, да, потому что все равно, когда тебе 12, когда тебе 24, да, и когда тебе 36, да, или что такое, 38, вот, это ты другой человек, и на биохимическом уровне, да, тоже у тебя клетки состарились, да, каких-то, что там говорят, что когда ты стрессуешь, да, у тебя нервные клетки просто отпадают просто тысячами или сотнями тысяч, вот, и поэтому настолько, деколонизация, она же, деколониальная теория, она же про как раз-таки переосмысление ценностей, коренного знания, и что, за всем этим стоит глубокая философия и опыт жизненный, да, прям поколений, десятков поколений людей, вот, и поэтому мне, как человеку, к сожалению, да, у меня из-за того, что, во-первых, у меня вот такое западноцентричное образование всегда было, да, потому что Назарбаев университет тоже очень западноцентричный университет, он на американской системе вообще построен, и там у нас даже Казахстан тарихын бізге американдық тарихшы оқытқан. Вот. Бір түрлі, бірақ та ол бізге осы критикалық перспективу берген. Вот. Потому что біз мектепте оқығанда, история Казахстана вообще, несмотря на то, что это ниш, да, относились к этому вообще очень поверхностно. Я не знаю, у нас была я не знаю, связано ли это с тем, что это была русская преподавательница, и она ставила больше акцент на мировую литературу, на мировую историю. Вот, я не знаю, если это было связано по какому-то такому этому признаку, потому что вот у казахских классов у них был супер тарихшы, и казах тілде берген, и я вот даже разговаривала, бывшая коллежанка с музея, про вообще вот отрасль создану, да, перевод вот деколонизация, и
я думала, что это вот целинный, когда начали переводить книгу Мадины Толстановой, они там вот сделали очень много для каких-то ну, переводов таких классных, и как бы, которые бы в современном казахском бы, ну, вот как-то запечатлился, да. Мгм. Вот, на что мне вот моя коллежанка Адиса сказала, что они всегда, когда учились в школе, они говорили про отр создану. Она говорит, это вообще не новый, типа, не новое слово, не новый концепт. Она говорит, типа, ну просто, ну, потому что, да, она изучала как бы историю Казахстана на казахском, и как бы Мгм. они об этом всегда говорили. Вот, и это для меня, опять-таки, да, вот этот показатель того, насколько у нас вот орыс тілді и казах тілді, ну, Білімнің айырмашылығы. я, Иә. вот, и что, ну, как бы в этом еще есть как бы смысл того, чтобы мы начали вот больше работать друг с другом и больше слушать друг друга и участвовать в проектах друг друга. Вот, поэтому, да, осы подкастқа шақырғаныңызға рахмет. Ортасында. Жоқ, себебі мен осы қазақ тілім нашар болғандықтан қорықтым. Ұят болады деп, ұятқа қалам деп. Сондықтан бірінші шақырғаныңызға Жоқ, қазақшаңыз керемет. ой, Шын айтам, иә. ну Сөйлем құрылымы қазақша сияқты бәрібір де. Иә. Аударып айтып жатқаныңызбен сөйлем құрылымы андай жоқ та, типа мен ойлаймын деген сияқты ше. мен қазақша балабақшаға бардым ғой. Сол вот. бірінші сыныбым да қазақша болды. Бірақ, да, өте қиын болған. Себебі менің отбасым орыс тілді и барлық кітаптарым орыс тілді болған. И поэтому, да, родители решили. Типа, мен қазақ сыныпта оқығанда, мен 6-да... 6 жаста болдыңыз ба? Я просыпалась в 6 утра и зубрила дүниетану. Ну, потому что, да, как бы, несмотря на то, что, ну, как бы, языка хватало на то, чтобы я была отличницей, все равно как-то глубоко я не понимала на каком-то интуитивном уровне, да, потому что, ну, как бы, с ранних лет я показывала какие-то интеллектуальные способности, ну, короче, типа, это было достаточно... Я была вундеркинд. Ну, в плане это было вот легко, но из-за того, что я училась на казахском, типа, мне приходилось зубрить, ну, типа, без понимания, да, вот смысла, и поэтому родители решили, ладно. Қиналып қалдыңыз деп пе? Да, пусть просто кайфует, учится, вот. Но я по сей день как бы говорю маме, да, что надо было просто это пересилить, ну, и плюс... Но сейчас же поколение родителей другое, чем тогда, да, было, чем наши родители, чем их родители. У наших родителей не было времени нами заниматься. Ну, как бы, там, они работали, да, они пытались выживать. Все равно это же, несмотря на то, что мен 98 жылымын, это как бы все равно 90-е, как бы, плюс женщинам, да, ну, как бы, на работе очень сложно, да, себя как бы как профессионала. А если тебе, ну, помимо того, что постоянно маме звонили, да, где то лежит, где чё, где еда, все такое, что как бы по сей день, да, женщина очень сильно отвлекает и, мне кажется, ну, как бы стагнирует в профессии, ну, типа в работе, потому что ты должен, да, постоянно, ты должна думать, о, там, она там подготовила уроки, она пошла в школу, там все такое, вот. Ну, короче, да, поэтому я как бы, понятное дело, я не виню родителей, что они там, у них не было времени мною заниматься, понимаю, почему. Но в то же время, как бы мне сейчас бы хотелось, чтобы мне дали ту базу тогда. Потому что сейчас, ну да, это, конечно, наверное, оправдание. Как сказал мне мой знакомый Анас Багдад, он мне сказал, что все орыс тілді чисто да, оправдываются, когда говорят, что вот, қазақ тілді дамыту қиын, что типа нет таких приложений, как Duolingo, да, там, или еще что-то такое, и что, ну, на самом деле, Алматыда қиын, потому что, ну, как бы даже вот таксистерде и даже, ну, вот в магазинах все равно орысша сөйлейді. Это как у меня было, я когда вернулась, ну, короче, вот, после Германии поехала в Финляндию, и, в общем, когда я вернулась в Финляндию, я пошла в ЦОН, мне надо было паспорт переделать, и мен қазақша сөйлеуді тырыстым, бірақ та сол әйел, ну, типа, қиналма деп, орысша менімен сөйлесті, и мен, ну, как бы, я все равно пыталась на казахском разговаривать, но она как будто своим вот этим унизила меня в плане того, что, ну, типа, ты чё тут вообще пытаешься? Типа, даже не пытайся, лучше просто скажи. На типа, русском, да? Да, уақытымды алмай. Вот, поэтому, да, ну, как бы такие, мне кажется, случаи тоже. Ну, 3-4 жыл бұрын солай болған сияқты, бірақ қазір біреумен орысша сөйлеп кетіп бара жатқан кезде Алматыда мен ойлаймын, как будто тек қана осы екеуміз орысша сөйлесіп жатқан сияқтымыз, қалған барлығы қазақша сөйлетіп жатқан сияқты болады.
Потому что қазір көп байқайтыным Қытай балдар даже андай неде детский площадкаларда магазиндерде бәрі қазақша сөйлейтін сияқты. И таксисттер де қазақша сөйлейді. Қазақ тілді адамдардың саны көбейген сияқты меніңше 100%, Алматыда. иә. Вообще қазақ тілді адамдар Астанада көбейді. вообще супер. Астанада, иә. Астана вообще. Қазақ тілділерге арналған қала ма? Я 100%. Ну, типа, в этом плане, окей, мне кажется, надо дать респект все-таки Назарбаеву за то, что он проявил тогда политическую волю, типа, и перевез туда. Ну, да, как бы. При всей моей, да, как бы, любви критики. Вот это было супер, что он сделал очень много программ для того, чтобы люди с Южного Казахстана переехали на север. И, насколько я понимаю, это было больше, ну, политически, типа, из-за сепарационных настроений на севере, да? Потому что, ну да, солтүстікте, как бы мы знаем, что там, ну, в Павлодаре, да, допустим, типа, там большинство чуть ли не Орстар. И среди них есть и те, которые, как вот в Украине, да, они хотели, ну, они хотят стать Россией. Вот. Я шықты ғой сондай кісілер бар. Я, и поэтому, наверное, вот из таких побуждений, типа, он сделал так, чтобы было выгодно вот переехать в Астану, ну и плюс, да, типа, перенести вот столицу тоже из Алматы в Астану. Сори, алматинцы. Жоқ, меніңше шынымен де алматылықтар, жаңағы алтын квадратта тұратын алматылықтар көп нәрседен қалып қойған сияқты. Жаңағы отарсыздану тақырыбы меніңше прям отарсыздану деп аталмаса да мектеп программасында ол нәрсе менде де болған сияқты. Бір ауылдың мектебінде маған Қазақстан тарихын, қазақ тілін, әдебиетін өте жаңа критикалық түрде жақсы жеткізе білген сияқты. Неге ол жерде жақсы орыстар бар, мысалы, қоймай барлық эссер кезінде жазылған шығармалардың ішінде орыс кейіпкерлер бар ғой, и олар, как всегда, хорошие. Бір ауылда бір орыстар жүреді, сол айтатын, типа, неге мына жерде ол жүр? Шынымен де орыстар осындай болды деп ойлайсыңдар ма деген сияқты қылып, бізге мұғалімдер типа сұрақ қоятын, айтатын. Себебі ол біріншіден жаңағы неден өту үшін, қалай андай? Ой, не жасайды? Цензурадан өту үшін. Ондай болмаса, сен кітабың шықпайды, шығармаң шықпайды, сондай адам бірдеңке болу керек. Бір кейіпкер болу керек, орыс жақсы, ол всегда олай болған жоқ деген сияқты. Я болмаса көтерілістер туралы көп айтылатын бізге. Неге көтерілді? Просто отырып алып, жаңа қазақтарға бәрі ұнамайды, вечный недовольный қазақтар деген нәрсе емес қой. Мүмкін көтерілетін де шынымен нәрсе болған шығар. Ұнамаған деген сияқты тарихты меніңше жақсы жеткізген сияқты. Жылдарды прям керемет жаттамасаң да, бірақ основа, база бар сияқты. Қазақ мектебі сол үшін білімді меніңше жақсы берген сияқты. Супер, вот, потому что, да. Тек алматылықтар қалып қалған меніңше. Өте СССР централизованный, мне кажется, осы Алматыда. Біз ағыс көрмені жасағанда, біздің текстеріміз тек қана қазақша и ағылшынша болады деп шештік. Себебі мен өзімнің текстерімді, да, ну, как бы, и негізі ағылшынша ойлаймын, ну да, себебі оқыдым сол тілде. Сол, ал мөлдір қазақ тілді, және ол өзі мен тексті аударып қазақ тілге ағылшыннан ол сосын тексерді. Ол және оның тәтесі. Сондықтан орыс тілмен не жасаймыз деп, ну, ол, как этот, я не знаю, правильно использую или нет слово, рудиментарный, ну, типа, как хвост должен отпасть, как будто в какой-то момент. Я өте дұрыс шешім болды деп ойлаймын, я прям заценила это. Потому что сол Алматы галерея бізге оған, ну, они не дали нам на это разрешение, поэтому они нас заставили сделать на русском текст-перевод, потому что они сказали, что орыс тілі мен қазақ тілі мемлекеттік тілдер, вот, поэтому нужно обязательно. Брошюры мы вот так вот просто хитростью как-то мы сказали, что типа, не так это поняла прям. Да, ну типа, потому что мы не хотели, да. Вот. Но в то же время вот то, о чем вы говорите про алматылықтар, к нам пришли вот искусствоведы на вернисаж, и они мне сразу начали критику давать и как бы наезжать на меня за то, что почему нет на русском брошюр. Они такие, вот ты типа таким образом дискриминируешь орыс тілдіктер, да? Ну, как бы и поколение, да? Ну, окей, на самом деле, может быть, про какую-то...
типа не дискриминация, а ограничение доступа, возможно, когда ты говоришь про поколение, да, каких-то вот пожилых людей, которые, ну, я не знаю, поздно им улучшать казахский или не поздно. Ну, Когда некоторые не говорят, поздно. да, жоқ да, да. ол деген вообще менің ойымша менде короче сол туралы мнение бар, бір Мгм. поколение бар қазақстанда туып өскен көбінесе орыстар, бірақ қазақтар да бар, например алтын квадратта өскен алматылықтар, которые ешқашан қазақша сөйлеуге тырыспаған, қазақша үйренуге тырыспаған. Менің ойымша ол то же самое примерно, может быть мен дұрыс емес шығар қазір қараңдар. Бірақ ақ ер адамдар бар, которые қазір өздерінің привилегияларынан как бы айырылып жатыр. М. Сен өзіңнің құқықтарыңнан айырылып жатырған жоқсың, сен привилегияңнан айырылып жатырсың. Мгм. Себебі айналадағы қоғамның бәрі сенің тіліңді сөйлеп, сен үшін ыңғайлы қылып жағдай жасап келгеннің кесірінен сен ешқашан даже тырыспадың. Қазақстанда тұрсаң да қазақша сөйлеуге, қазақ тілін үйренуге ешқашан қиналмадың. Бірақ сен привилегияң ішінде өмір сүрдің, и сен қазір там, не знаю, 40-қа келдің, или может 80-ге келдің, үлкен уже кемпір болдың. Ешқашан қиналмадың, себебі сен привилегиямен өмір сүрдің, и қазір сен привилегияңнан айырылып бастаған кезде сен қиналасың. Бірақ сен ойлайсың, что сен құқығыңнан айырылып жатырмын деп. Иә, ограничение емес ол. Иә, негізі сені, это же привилегия. Мен жасым 5-6-ға дейін қазақ тілді ауылда өстім. Мен настолько қазақша ауылда өстім. Құлсары ауыл емес, ол қала. Бірақ Құлсарда настолько бәрі қазақша сөйлейді. Настолько бәрі қазақша болды, что мен кішкентай бөпе кезімде мен ойлайтын болдым, орыс деген бар ма, орыстар деген сонда жоқ па, не екен деп. Настолько, типа, біздер оны орыстардың не екен? Иә, ол не екен білмейміз. Миф па. Да, потому что сенің ертегіден келген. сенің жасың 4-те 5-те болған кезде сен деген өмір деген әлемнің бәрі сен үшін сенің үйің ғой, енді сенің ауылың, сенің көршілерің, там ойнайтын көшедегі балдар, садигің, әлеміңнің бәрі Құлсары болғасын, саған сен даже вот орыстан басқа ұлт бар деп ойламайсың, сен миыңа кіріп шықпайды. Бірақ орыстың өзі бір жұрттар айтады, мен там туыстарының достары бір жерден бір орысты көрген дегенде. Они существуют. Біздер тап сондай қазақша болды. Менің әжем орысша сөйлеп көрмеген, өмір бойы Құлсарда жүрген сондай адамдар болдық та. Бірақ папамның жұмысымен біздер Оралға көшуге мәжбүр болдық. Орал енді орысша еще біздер үлкен шаған деген ауылға көштік кәдімгідей. И где-то 70% орыстар болды. И сол жерге көшкен кезде біздер не істедік? Семьямызбен менің 60-тан кеткен әжем, менің мамам мен папам тек мектепте орысша үйренген. Бәрі орысша сөйлеп бастады. Білмеймін қалай, типа менің 60-тан кеткен әжем 2 сөз айтады да, здравствуйте, бірдеңе деп отырады. Сол үлкен шағандағы орыс кемпірлермен әңгіме айтуға тырысып отырады. Менің мамам мен папам жұмысқа кіреді де орысша сөйлеп кетеді бәрінен. И, например, менің мамамның аты қазақша ат, айтпай қойын, бірақ орысшаға Жаннамын деп айтыңдар деп айтады. Солай, бәрі Жанна деп кетеді оны. Әлі күнге дейін Жанна деп айтады, мен жыным келеді прям. И мен, например, өзім жасым 6-да мектепке барасың, болды, сенімен ешкім қазақша сөйлемейді, міндетті түрде сен орысша үйреніп аласың. 1-2 айдың ішінде сен сайрап кетесің орысша. Вот это вот привилегияның жоқтығынан. И сонда сен өзіңді бүйтіп адаптировать етіп, өзіңді өзгертіп жібересің, чтобы орыстарға ыңғайлы болсын деп. И менің ойымша, әлі күнге дейін олай, мен білмеймін, вот, наверное, мен сенімен больше келісемін, что Алматыда қазақша сөйлеу қиын дегенге. Мүмкін біздер әртүрлі жерлерге баратын шығармыз, бірақ болады бір кейбір жерлерге барсаң, Спешлти кофейни особенно. Иә, соны айтқым келді. Классово. Қағанатқа барсаң, қазақша сөйлесең, саған ешкім қисық қарамайды. Бірақ қағанатта веган ішсең. Бірақ сен деген там какой-нибудь даже Гавиндостың өзіне барсаң, Sacred Kitchen, plants, I am not sure, что сен қазақша бірдеңе айтып, сен қазақша сервисіңе. И саған былай қарайды, сен адамдарды қинағаныңды көрсетіп тұрсың, сен өзің ыңғайсыз адам екеніңді көрсетіп қаласың, одан өзің ыңғайсызданып қаласың, потому что біздер бәріміз, мен кеше байқағаным, қазақтар бәріміз
на генетическом уровне people pleaser'мыз. Вот жоқ, мен шын айтам, просто алдында мен өзімнің командамен тимбилдинг жасап жатқан кезде ойладым да, менің командамда бір орыс қыз бар, қалғандарының бәрі қазақпыз. Ол орыс қыз айтады, мен всегда өзіме бірдеңені сұраймын деп айтты. Мен нені сұрайтынын мен даже ұмытып кеттім. Просто ол айтады да, типа, мен всегда өзім үшін вот так, типа, я там для себя всегда всем вот это говорю дейді. И басқа қазақтардың бәрі, мен ұяламын дейді, ана қыз айтады, ұяламын дейді, мен отырмын, мен де ұяламын деп. Сонда біздер қазақтар бәріміз бүйтіп, ана жұрттар деген, орыстар ыңғайсыз болып қалады екен, ол орысқа біздер деген ыңғайсыз, нацист болып көрінеді екен деп бүйтіп қаламыз. Ну и мне кажется, это же еще такая... Я недавно прочитала, что исследователи уже доказали, что травма, она передается генетически. Типа в нас уже генетически заложено, что тебе нужно стыдиться казахского, или типа вот ты как бы когда... Ну вот, когда я, допустим, сажусь в такси, и таксист русский, да, или какой-то другой этноса, мне стрёмно с ним на казахском говорить, потому что я как будто его притесняю, да, при том, что как бы на самом деле opposite is true. Агрессивный был. Как будто я вот из принципа такая, да, вот, ну типа вот эти accusation в национализме, да, но наши власти сейчас не делают это лучше, да, что типа есть вот эта статья про межнациональную рознь, и они вот по ней любят сейчас всех тоже сажать. И поэтому тоже, и мы, короче, тоже переживали, что на нашей выставке нам тоже скажут, типа, чего вы тут нацпатриоты, типа, вот факт. Я подумала, что it's okay, да, ну, я хочу, чтобы біз болашақта бізде, ну вот, әлеуметтік тіл қазақ тілі болсын, и халықаралық тілі ағылшын тілі болсын. Нормально. Потому что мен Финляндияда жүргенде солай болған. И там, короче, у них тоже есть это колониальное прошлое от шведов. Я еще жила в городе Турку, который называется Оба, и самый прикол, у них есть даже университет, где я училась, Оба University. Типа, это шведский вот университет, и они даже вот так вот из принципа оставили название, шведское название, и там постоянно тоже есть такие терки, что, типа, шведы не хотят там говорить на финском, да, и, короче, типа, это по сей день, и вот они тоже рассказывали, что вот этот университет, там учатся самые такие богатые, ну, типа, well-off, да, потому что как и у нас, ну вот шведский у них это был язык, благодаря которому ты по карьере можешь продвинуться, да, и как-то, как у нас орыстелі болған. Вот, и поэтому, и, короче, да, я забыла уже мысль, но... Классовый бөліну бар. Тілден и жерлерде, әртүрлі жерлерде сондай шынымен де бар. Білмеймін, мен келсем, и сол үшін сендердің выставкаларың екі тілде болған, мен үшін это прям тоже респект. Да, но оказывается, есть, короче, один аспект, о котором я никогда не думала, потому что вот мен ништеде жүргенде бізде көп, ну, типа, в большинстве қазақтар болған, несмотря на то, что, да, типа, орыс тілді, там что, одна русская была и один кореец на всю параллель. И поэтому, ну, типа, хотя когда в начальных классах, ну, это же вот после 2000-х начались вот эти все репатриационные программы вот во всех странах, да, в Германии, там, России, блин, что я обожаю историю, что наших русских в России не принимают, потому что они другие, их там тоже, типа, дискриминируют, и это вообще, ну, коры, да, потому что реально, ну, как бы, когда ты живешь в этой стране, даже если ты ее там не принимаешь, да, она все равно накладывает на тебя отпечаток, и как бы, и мне кажется, поэтому нам как бы стоит думать, как казахстандықтар, да, это в этом плане мы обсуждаешь, типа, в паспорте, да, они все еще пишут, типа, ethnicity, по-моему, этнос. Я не понимаю, почему нельзя просто Казахстане, да, написать. Вот, но, да, и потом, получается, я, короче, забыла уже несмотря на вот этот праздник про, не знаю, дружба народов и все такое, советское релик. И мы, когда начали работать над выставкой Конахтар для музея, так как кураторка Инга Лаци, она с Латвии, она решила как бы смотреть на диаспоры в Казахстане, потому что она тоже как бы как иммигрант, да, как, ну, типа вот как иностранка. Она решила посмотреть на вот эти миграционные типа пути в коллекции, да, в том числе, потому что там как бы и корейцы, и там, ну, разных вообще этносов. Вот, и мы встречались вот с разными тоже представителями. И я тогда как бы задумалась вот о том, что так, а кого я вообще знаю? Ну, как бы, как я общаюсь? Ну, типа, я поняла, что я не знаю их перспективы на вот этот вопрос. Что, типа, для меня это было вот так вот черное и белое, что, типа, это, что те
орыс тілді қазақтар или орыстар, ну да, или там славяне, да, какие-то, они, когда говорят про русские, типа, это вот чисто колониальное мышление. Ну, типа, они вот просто не хотят дать вот этот респект казахскому, как бы. И, ну, короче, у меня вот такое было, да. Да, и вот про то, что говорили. Вот. Но потом я поговорила вот с кореянкой, и она мне сказала такую вещь, ну, возможно, спорно, ну, короче, для меня это было интересно. Никогда об этом не думала, что их и так уже колонизировали русским, забрав у них корейский, когда их сюда выслали, да, вот, и у них забрали корейские, их традиции, и навязали им русские, и, ну, вот это, да, все. И они, типа, уже чувствуют себя ущемленными и, ну, типа, колонизированными. И для них, типа, русские, ну, типа, они только вот справились как будто с одной травмой, и мы хотим у них и русский забрать теперь. Типа, я офигела от такой перспективы, потому что я никогда не думала о том, да, насколько это травматично, когда у тебя был свой язык, ну, да, когда ты, вот, да, я как бы всегда думала только про казахов, вот, а тут, оказывается, есть вот этот еще слой. Конечно, да, ну, как бы, если бы мы говорили о какой-то национальной идентичности, да, которая выше этнической идентичности, и мы бы все согласились, что Қазақстанда тұрып, қазақ тілі, ол әлеуметтік тілі болсын деп, ну, потому что, не знаю, потому что Казахстан, да. Вот, и как бы это ничего не значит, типа, вы можете практиковать, типа, свои языки, и вот я знаю, что вот есть уйгурские школы, по-моему, да, Алматы, да, вот, и если как бы у всех был бы, ну, сделать какую-то политику для того, чтобы коренные языки другие, да, других этносов в Казахстане были тоже репрезентированы, но общим языком был бы казахский вместо русского. Мне кажется, нормально. Но, да. И бізге шынымен де мен бұл жерде келсем, что вот ұйғырлар, дұңғандар, осында тұратын, может, кәрістер бар, басқа кіші ұлттар, біздер бір жағынан бізде бар осы орыстарға табыну арасында, бір жағынан орыстарды да біздер дискриминируем тоже, да, одновременно, типа, біздер деген, и біздер оларға жынымыз келеді, и одновременно біздер как будто олардан өздерімізді төмен көретін сияқтымыз, бірақ басқа ұлттар бар, там, өзбектер Қазақстанда тұратын, ұйғырлар, дұңғандар, и оларға, наоборот, қазақтар андай не ұлт болып келетін сияқты, который оларды дискриминацияға ұшыратады, оларды дұрыс жақсы көрмейді, и біздерге сол жақтан жұмыстануымыз керек, что дұңғандардың, ұйғырлардың, басқа ұлттардың бәрінің Қазақстанда тұруға құқықтары бар, және өздерінің тілдерін сөйлеуге де нелері, мүмкіндіктер болу керек дегенге келсем, иә. Иә, Қазақстан меніңше орталық Азиядағы жаңағы националист елдердің бір сияқты, қырғызстандықтарды жаңағы менсінбейді, өзбектерді менсінбейді, тәжіктерді менсінбейді. Қазақтар өте прям солай қарайтын сияқты басқа ұлттарға шынымен. Иә. Сол үшін, сол жағынан ойлану керек. Вообще национализм деген біртүрлі нәрсе екенін ойлану керек сияқты. Жаңағы титульный нация деп айтады ғой, титульный нацияның привилегиялары шынымен де бар. Сондықтан меніңше, этнос жазғаннан гөрі қазақстандық деп жазған дұрысырақ сияқты. Егер государствоның бар екенін вообще алатын болсақ, болашақта да болатынын алатын болсақ, этносты жазбай, лучше қазақстандық деп жазған дұрысырақ сияқты шынымен. Петиция. Сол құттықтаймын. Сіздің бірінші көрмеңіз ба, куратор болып жатқан? Екінші көрмем. Біріншісі қандай болды? Жаңа қонақтар ма? Жоқ. Ол көрмені мен көрмем деп ойламаймын, себебі мен сол жақта куратор болған жоқпын, мен арт-менеджер, координатор болдым. Сол музейден шығып ғана өзімнің проекттерімді, көрмелерді жасап бастадым. Сол бірінші көрмем Меруерт Қунақова мен Назира Садуақастың көрмесі болған, Slow Down You Crazy Child. Қазақша біз асықпа тентек бала деп аудардық. Я вот сейчас пытаюсь популяризировать тентек среди своих орыстілді достарым. Вот, но да, и про вот вопрос эксплуатации животных в каких-то деколониальных попытках, да, в современном искусстве, я вот подумала, что, допустим, Назира Садуақас, она очень қазақ мәдениетпен тоже тығыз байланыста, себебі ол да қазақ тілді, ол
по-моему, Қызылту ауылдан Петропавловск жақта туған. Сол қазір Астанада жүріп тұр, оқытып. Сол ол бірақ қазақ мәдениет болған ішінде ол негізі оюлармен жұмыс жасайды. Yeah. И там как бы нет вопросов про веганство в плане того, что там как бы ничего нет связанного с животными, да, но она вот про материалы, да, что как бы войлок, да, очень часто как бы используется, что как бы является, да, эксплуатацией овечек и так далее. Вот. Ну да, получается, она не работает с... Ну, практически, короче, вообще у нее очень экологическая повестка тоже, мне очень нравится, что она использует second-hand ткани. Вот. Она либо апалардан, олардың маталарда, вот, да, ну, как тоже принято, да. Это мне понравилось, что Сол, она изначально работала с бумагой, ну, ол негізі этот, как называется, ну, живопись, ну, короче, живописец, вот, но делала бумажные коллажи, а потом пандемия болғанда, ей захотелось чего-то, ну, как-то более глубокого, что отражает состояние, вот, и у нее сестра ее шьет, вот, и она просто взяла у нее куски, остатки материалов и начала вот с ним как-то работать, вот, что вот супер, да, что это, да, мне нравится, вообще мне нравится вот тренд как бы работы с текстилем в нашем конкретно, да, современном искусстве, ну и в целом, да, это глобальный тренд, со всех биеннале и так далее, есть обязательно текстильные работы, про то, что это вот это коренное знание и коренной материал, да, потому что живопись... И женское какое-то. Да. Живопись — это европейское наследие, которое нам пришло с Советского Союза, да, потому что наших многих живописцев все равно там отправляли в Москву, в Питер учиться, и поэтому там они всегда могут сказать, типа, это мы вас научили, да, и что они и делают, да. Это как самый большой хейт — это кураторка из России, короче, пригласили, Узбекистан, делали выставку вот Костеева, Урал Тансыхбаева. Да, вот, пригласили российскую кураторку, но она, по-моему, я не помню, как ее зовут, но, в общем, она написала текст к этой выставке кураторский, и там она пишет, что вот, типа, розовый цвет у Урала Тансыхбаева, потому что он посмотрел на Матисса в галереях Москвы или тоже Питера, заметила. А когда он там учился. Это капец. Bullshit. Да, ну, как бы, потому что ты не увидишь розовый в степи, когда закат окружает юрты, да? Юрты по-любому становятся как бы розовыми, оранжевыми и так далее. Тебе не надо видеть Матисса, чтобы ты как бы использовал этот цвет или так видел. Но они всегда могут использовать как бы вот этот аргумент. А в работе с текстилем, ну, нет, да? Типа это у нас пришло с наших бабушек, да, и там и так далее. Это всегда было наше. Сосын бар ғой сондай өнерді типа қол өнер деп атайды да, и бұрын бір өнердің неге жатқызбаған сияқты прикладное искусство деген сияқты қылып қарайды да, и ол как будто не өнер, а вот, ну не знаю, что-то там, практика какая-то. Әжелердің хоббилары. Сол колонизация ғой, что тебе, ну как бы надо вот ходить в эту академию европейскую, да, европоцентричную, чтобы научиться делать искусство. А вот это все, что вы делали до этого, с деревом, да, это все народное, да, народное искусство, это же самый большой как будто, ну этот, дис, да, ну типа, как называется, антоним комплимента. Оскорбление, да, ну потому что это все вот идет в эту стезю барбарик, да, ну вот, что это такое, ну типа варварское, да, ну типа это же просто база колониализма, что сказать, что есть вот высокое, а есть варварское, низкое, вот, и сейчас классно, что вот в современном искусстве благодаря в том числе, ну, деколониальному тренду, да, деколониальному повороту, как это называется, есть вот эта, да, смена вот иерархии, то, что сейчас это считается нормально, современное искусство. Вообще, можно биналь показать. Мен қазір бірінші естіп отырмын. Вообще, то, что вот makes total sense, но осылай мен ешқашан ойламағанмын, просто что вот именно текстильмен жұмыс жасау, это прям реально, типа вот әйелдердің үйде жасайтын заты. Просто интересная мысль, что сендерде болды ма, болмады ма, бірақ менде точно болды. Кішкентай кезімде үлкен кісілер бір-біріне отрез мата апарады. Қонаққа барғанда. Иә.
типа бір шай, бір отрезмата Да. обязательно, типа. И күшті болды, мен әжемді бүйтіп қарасаң, сандығын ашады, и сандығында 1040 мата, маталар, да. иә, күшті, бірінен бірі әдемі вообще. Аха. И реально, типа, мне кажется, вот это арт, который біздер түсінбейміз, біздер соның ішінде өстік. Мгм. Бірақ каждый үйдің ішінде, әр үйдің ішінде машинка болды тігетін. Да. И бәріміздің әжелеріміз отырады, сол құрақты жасап отырады матаның қалғанынан. Мгм. Сосын ертең біреудің тойы болады, көйлек тігем дейді, көйлектерін тігеді. И бәрі соны істей алады. Мгм. Вот. Иә. Сол қызық. Да, но мне кажется, вот тут как раз тоже, конечно, на эту дискриминацию наслаивается то, что это женское, Мгм. потому что, да, Мгм. мизогиния и Мгм. сексизм Да. никто не отменял. Да, потому что это тоже. И в этом плане классно, когда вот женщины, художницы работают с текстилем, и они как бы вот открыто заявляют и такие, да, вот, это женское искусство, Мгм. типа, я женщина, и я буду работать, типа, с женским, да, материалом. Мгм. Ну, как бы принимая это и восхваляя это. Вот, а второе, что классно, вот Назира рассказывала, что когда она начала работать с текстилем, ее мама, когда увидела ее работы, сказала, что он на жесаде жұмыстарды жасаған, ну да, естественно, да, как у всех есть какие-то семейные истории, Мгм. но что она там прикольно, она какие-то бушлаки, или как это называется, ну, короче, чапандар, да, бригет теккен, и им как бы утепляла юрту, но и в то же время украшала, да. Ну, вообще, мне вот это нравится Мгм. в Функциональность. прикладном народном искусстве, да, что оно функциональное всегда, Мгм. типа, Да, мне тоже это Да. капец нравится. Мгм. что, да. Қолдана алмасаң не затқа керек вообще. Да, ну и плюс, типа, ну, как минимум, даже если там не дает тебе тепло, да, то оно тебе как оберег, да, Мгм. или что-то такое Мгм. всегда. Не просто, это не красота для красоты, да, это у этого есть всегда какая-то глубина, какой-то символизм за этим стоит. Мгм. Вот. Интересно. Да, и вот Ага. про вот эти семейные истории есть, короче, вот тоже в деколониальной теории или как бы какой-то деколониальной оптике про смену взгляда на архивы. Потому что, ну, как бы у нас же есть вот эта проблема из-за того, что у нас устная культура в основном, да, Мгм. была. Из-за этого у нас как бы нет своих архивов, и нам приходится верить этнографам каким-то европейским, да, или российским, которые вот собрали какие-то сведения о нас. Ну, естественно, это их перспектива, и они там очень часто Мгм. Мгм. перевирают и вообще, да, придумывают всякое. Вот, но и раньше, я когда вот была моложе, юнее и неопытнее, наивнее, ну, как бы, да, в этом плане я обожаю вот Мгм. постоянно учиться. Но я из этого переживала, потому что это как мы можем вообще докопаться до какой-то нашей истории, да, как мы можем реально деколонизироваться так, чтобы наша культура стала, ну, как бы уже самостоятельно, ну, вот нашей, условно, там, единственной, да, культуры. Как мы вообще можем восстановить, ну, вот самое это, да, то, что казахский костюм, это типа Советский Союз, да, придумал для всех республик какой-то Мгм. народный костюм, вот. Мгм. И Мгм. я в школе танцевала казах билерды, и Мгм. это были вот какие-то, ну, вот как Да. принято в фильмах, да, тоже Да. видеть в Я, театре. я, Ага. я, я. Это в этом плане вот у меня есть проблема с Большой Архив? Галимбаевой. А. Ну, типа, это считается вот как бы первая профессиональная художница Казахстана. Ну, вот мне понравился, кстати, тейк Сауле Сулейменовой, когда я что-то про это говорила. Она такая, ну, когда ты говоришь, там, первая профессиональная художница, таким образом, ну, понятное дело, это не я, да, говорю, это просто в Да. истории Мгм, искусства как бы мгм. принято вот так писать, да, называть. Первое, да. Да, первое, что ты таким образом, во-первых, забываешь, получается, всех женщин, творцов, да, и художниц, которые вот Мгм, как мгм. занимались каким-то прикладным, да, искусством, Мгм. которые не поехали там в Не Москву попали учиться. просто в архив. И это тоже, да. Да. Но и те, кто, получается, вот занимались искусством, которые не в Академии российской, Да. они получили. Ну, или какой-то, да. И она же сделала альбом казахского костюма, Мгм. типа. И она сделала, получается, мы вот выставляли на Кунахтар фильм «Девушка Джигит», где она была художницей по костюмам. Мгм. Вот, и мне понравился, мы делали, когда еще работала в музее, мы делали лекцию Асии Багдауляд, она вот киноведка, Мгм. ты же казахталь, да? Вот, и она делает какую-то, не знаю, диссертацию или что. Но она, короче, вот использует деколониальную оптику на вот эти советские фильмы все казахские, которые казахфильм, да, продюсировал. Мгм. Про то, что, да, вот говорили про
какого-то протагониста, да, русского или славянского, вот, который там хороший или там спасает всех и так далее, а казахи там... чаще всего, типа, она говорит, вот, очень частый троп, когда мужчина русский, а девушка казашка, типа, и вот он ее там спасает, да, или что-то такое. Ну, там, вот, получается, и гендерная какая-то оптика, вот. И она говорила, что... Да, классно. Айша Галимбаева супер как бы художница, живописец. Ну, как бы она реально очень классная, у нее очень классное там чувство цвета, да, и все такое. И что она реально была вот этой женщиной среди плеяды мужчин. Даже вот есть фотографии, где Кунаев, куча художников мужчин, и она одна. Вот. Ну, я думаю, это тоже советский проект на самом деле, типа, потому что феминизм в Советском Союзе, это, конечно, тоже очень Да. particular, да, вот, но то, что она сконструировала костюм, типа, неправильно, да, ну, как бы не аутентично тому, как реально было, она сделала вот этот микс, гибрид какой-то советского и казахского костюма. Типа там на вот главном герое там жилетка поверх такой фланелевой типа рубашки советской. Вот. Или там она надела тахия, да, на вот эту девушку, когда, типа, принято, что тахия носят только маленькие девочки, да, ну, типа, культурно, классически, исторически. Вот. И ну вот, тоже прикольно, что очень много наших художников, да, или те, кто работали в искусстве визуальном и так далее, они тоже очень много сделали того, чтобы мы забыли о том, как ну, реально выглядел исторически достоверный, да, костюм. И, ну, take as is, что типа, ну, как бы, окей, давайте, ну, как бы воспринимать это вот как есть. Но у нас все равно же есть, типа, исторические какие-то фотографии с Шампандармен, да, Берге, что там вообще, да, это не было вот эти блестки, там какие-то рюши непонятные. Да. Ну, короче, да, тоже интересно. Не знаю, если был вопрос. Ну, это вообще интересно про казахский костюм, потому что біздер шынымен де қазақ деген кім екенімізді, біз қазақ екен. Вообще, шынымды айтсам, мектептегі басындағы жылдарда, особенно соның ішінде, мені тоже мамалар орыс классқа берді, орыстар деген пысық, сен де пысық боласың деп қуға. Короче, бәрімізді сөйткен сияқты примерно. Но қазақ тілінің даже вот білмеймін, қазір может өзгерістер болған шығар, бірақ мен мектепте оқығанда прям совет кезіндегі пропаганда болсын, басқа болсын, совет кезіндегі түсінік әлі менің мектептегі кітаптарымда точно болды. Потому что қазақ тілі сабағын оқыған кезде или там Қазақстан тарихы бірдеңені оқыған кезде сен қарайсың да, казахи это кочевой народ, они любят делать вот так, носят вот такие костюмы дейсің да, и сен ойлайсың, осы қазақтар менімен бір комнатада отыр ма, типа, вот мектеп кезінде мен ойлайтын болдым, типа, вот сендер айтып отырған қазақтар, и мен қазақпын. Бірақ мынау басқа қазақтар, бұл мен емес, бұл менің отбасым емес, біздер олай істемейміз деп, сондай да бір түрлі. Әлі күнге дейін сондай бар сияқты, біздер өздерімізді жаңағыдай орыс ғалымдардың көзімен көретін сияқтымыз арасында. Я вспомнила, почему я вообще про это говорила, про архивы, да, что типа вот архивы и устная культура, и принято, ну как бы вот считать из-за этого, что мы каким-то образом, ну из-за этого deficient, да, ну типа как-то мы потеряли вот историю, да, и какое-то вот знание из-за того, что мы его не записали. Очень колониальная оптика на это, очень колониальный взгляд, да, что типа если у тебя вот нет какого-то бумажного носителя, да, то как бы все, мы это потеряли. Ну, вообще не так, да, ну, как бы устная культура у нас была не только тогда, она продолжает быть сейчас. Мы росли как бы в семье, да, и семья нам говорила истории какие-то, вот, и помимо истории, да, это еще и, ну, есть другой взгляд на материальное наследие, да, это вот как раз-таки, ну, вот, Курпелер, да, или какие-то, ну, вот, украшения. Да, окей, сегодня на мне ничего нет. Ну да, ну это грузинское кольцо, остальные это все вообще современные. Надо было подумать об этом, когда я одевалась. Но мне так нравится, что сейчас вот есть тренд прям такой вот среди молодежи, да, что это fashionable, ну типа какие-нибудь алка или сакиналар или еще что-нибудь такое носить. Да.
Или Вот. через өрнек. Через там. уюрник, да, что во всем этом закодирована культура, история, философия. Мгм. Вот, и есть, да, вот в деколониальной теории как бы такой концепт, как что-то типа unarchive, получается, типа не архивы, Мгм. ну вот, Открытый архив, да, который можно пополнять и работать с этим. А да, не так оно, что лежит в мгм, каких-то в А, архивах, там бумаги. А это Ага. открытое, и все могут взаимодействовать с ним. не. Мне Мгм. кажется, вот это, И да? Я плюс, тоже слышала да, недавно и плюс просто. что истории, как бы и устное свидетельство, это тоже легитимный, ну как бы научно легитимный этот Да. источник. Мен сол мақтанайын дегем десең ба, что Мгм. я додумалась. Ага. бұрын шетелге енді барып оқуға менде бір қалай андай болды да, ниет сондай. Ойбай, Мгм. оқығым келеді, мен де жаңағы Европаның бір университетінде білім алғым келеді, жаңағы деген сияқты болды. Потом бірақ ойладым да, неге мен өзімді бірдеңе қылып атау үшін да, мен, например, қазір қалай художникпін да, Мгм. художникпін деп атау үшін неге маған қағазда жазылған біреудің печать қойған нәрсесі, ақ адамның иә печать қойған ақ адамның берген жаңағы білімімен Ага. маған неге сол қатты қажет? Неге мен қазір просто өзімді художник деп атай алмаймын? Потому что мен өмір сүруім уже өнер да қазіргі әлемде. Мгм. Ну, мен Мгм. қазір солай ойлаймын. Мгм. Мгм. Соның барлығын ойлап, короче, мен оқымаймын деп шештім батыста. Маған маған ұнайтыны, что бұрында мысалы қазақтар өздерін қалай атайсың, да, сен мысалы мен білмеймін, қазір барып мен еркекпін негізі, менің атым Мгм. Қабанбай десең, бәрі сене қалады. М. Потому что ол сен айтып тұрған нәрсең уже достаточно. Мгм. Да, Мгм. мен солай ойлаймын. Устное творчествоның да бір жаңа ауызекі тіл өнерінің бір несі, сен айтып жатқан нәрсең уже весомо, Мгм. уже достаточно, барлығы сені солай тыңдайды и Мгм. соны шын ниетпен қабылдайды. Сен соны шын ниетпен айтасың. Мгм. Қазір менде сондай. Мен мысалы сөзбен бірдеңе айтып тұрмын ба, мен оған үлкен уже смысл берем. Мен сенімен сөйлесіп тұрсам, саған қарап тұрсам, саған қарап бірдеңе айтып тұрсам, ол уже достаточно. Не надо тағы да 1040 доказательства, 1040 договор, 1040 қол қою, Мгм. печать қою, там, не знаю, чтоб о чем-то там договориться. Мгм. Ауызекі сөйлесу, ауызекі келісу бірдеңеге, менің өзімнің сөзімді мен настолько уважаю, что Мгм. мен сол нәрсе жаңағы менің басымда всегда тұрады. И я бы хотела это дальше продолжать, а не постоянно искать какие-то доказательства своим словам или основания своим словам везде, например, да. Мен бірдеңені айту үшін, жаңағы қазақтар туралы айту үшін барып жаңағы 1040 қазақ тілдің PhD историясын оқып, ақ адамдардың оптикасын оқып келу маңызды не емес та. Мен үшін ол қалай білім емес, мен уже қазақпын, қалай оны білмеймін. Қазақ тілді мектепте өстім, қазақ қоғамда өстім, әке-шешем қазақ, сол жерде мен уже жаңағы қалай варилась, барлығын өзім ішіме сіңірдім. Енді келіп алып қазақтар туралы бірдеңе айту үшін маған бірдеңе оқып келу или там лекция беру, например, да, қазақ деген не, или қазақ мәдениеті деген не деген сияқты маған керек емес. Короче, сондай. Бұл мақтану болды менде 10 минут бойы. Вообще осыны жалғастырғым келді, осы теманы ары қарай Маржанға да сұрағым келді. Сен айтқаның жаңағы мен суретші болу үшін барып дигри алып, да, и еще сен айтқан то, что вот қазақтардың емес, осы крафттар практикал болған деп айтқаныңды просто айтып кеткім келеді, что интересная параллель, что наоборот жаңағыдай let's say Royal Academy бар, ну не конкретно Royal Academy, но вот ақ еркектердің арттары ылғи бір андай болады да, типа сап-салқын комнатада тұру керек, оған кондиционер керек, ол деген еще масломен салады, ол масло өртеніп кетуі мүмкін, бір температура болмаса ағып кетуі мүмкін, бәленбай мың ақша шығару керек, чтобы ол просто орында тұру үшін деген ыңғайсыз екен деп ойладым, что наоборот, типа so impractical и so типа қанша не керек, чтобы ол просто тұру үшін. Но вообще ойым басқа болды, что сен айттың, что
мен просто өзімді суретші деп санаймын, сол үшін мен суретшімін деген. И вот куратор ретінде жаңағыдай искусствомен көп жұмыс жасаған адам ретінде сол арт кім үшін әр адам өзін осылай мен суретшімін деп атай ала ма, и соның Соған көзқарас қалай? соның демократизациясы керек па қазір? Қалай ойлайсың, ол шынымен де классист болып қалды ма, или мүмкін кішкене жағдай жақсырақ болып келе жатыр ма деген сияқты. Да, ну, вообще, да, как бы в еще эпоху модернизма, ну, окей, тут как бы вот начинается сложность, да, мы говорим про европоцентричную историю искусства, да, или Мгм, там про мгм. местную, или про, да, Азии, да, или как... Қандай контекст дейсіз ғой? Да. Ну, Мгм. потому что я думаю, что вот замануи өнерде, ну, как бы вот принято, что, ну, вот просто в эпоху модернизма, ну, типа 60-е, 80-е, да, года, произошел же полностью слом всех вот этих, ну, как бы правил Мгм. в искусстве, да. Ну, начал вот авангард, да, и так далее. Ну, как бы и композиция, и то, что там у тебя должно обязательно там быть что-то из реального мира, да, должно быть типа на твоем Мгм. холсте там или что-то такое. Это все как бы было сломлено, как и то, что тебе нужно ходить, вот, ну, получить какой-то диплом, да, что ты вот из своей жизни уже можешь как бы творить, и что Мгм. любое твое, ну вот, перформативное искусство, да, ну, перформанс вообще очень сильно на это повлиял. И что классно, что именно женщины были пионерками этого искусства, потому что оно было нелегитимным, оно не считалось искусством, да. Они как бы начали это делать, потому что там не было правил еще. Мгм. Вот, и да. А, и что? Ну, и получается, тогда это вот уже было все сломлено, и сейчас мы находимся, по идее, в точке истории искусства, где Правил любой нет. твой жест, если ты назовешь его художественным жестом, он уже таковым является, да. Мгм. И как бы если ты считаешь себя художницей, ну, как бы, то ты имеешь на это право, потому что ты творишь, да, ну, потому что художник, творец, это как бы Мгм. одно и то же в теории. Ну вот, но все равно, конечно, когда мы говорим про какие-то структуры, системы, да, типа там институциональные, да, Мгм. музеи, биеннале, да, или что-то такое, там как бы не все так простительно, да, там есть свои ережелер и критерии, по которым тебя туда отберут, да, по которым ты вот будешь считаться, ну вот, стоящей художницей, которую будут Мгм. коллекционировать, да. Мгм. Вот, поэтому, ну, как бы 100%, ну, на словах мы вот можем говорить одно, да, или верить, но есть Мгм. институциональная система, которая как бы все равно говорит нет. И я не знаю, мне кажется, если ты захочешь получить типа MFA, да, типа Masters in Fine Arts, Мгм. то ты, я думаю, не сможешь это сделать без бакалавриата в Мгм. нем, не Мгм. будучи в какой-то там академии, да. Мгм. Мне кажется, я не знаю, я никогда не подавалась в МФ, я не знаю, как это работает. Ну, я бы думала, да, ну, Мгм. анализируя по тому, как институции как бы все равно в реальной жизни действуют и оценивают, я бы подумала, что вот это так. Поэтому, но что прекрасно, если мы говорим вне институции, да, что самое главное вот верить в это, да, Мгм. самой и хотеть за этим заниматься, да, и считать, что тебе есть что сказать, Мгм. и все, и как бы и реально больше өзіне сену и өзінің, Мгм. ну, типа, әлеммен бөлісу, это, типа, самое главное. Вот. Иә, біздің контекстте просто институциялар осы жылы ғана пайда болды ғой десем. Мгм. Оған Мгм. дейін Ну, Қастеева болған ғой. Қастеева, иә, болды. Ол Қастеев нағыз институционалды Иә. модерннің прямгі нағыз символы десек Иә. болады, институционализацияның. Ол жаққа бару, түсу, иә, мүмкін емес сияқты, мен сияқты мысалы суретшілер ол жаққа тек қана жаңағы Петербургта, Москвада оқып келген, Ну, или Жургеневта, да. иә, или Жүргеновта оқыған суретшілер түсетін сияқты. Ал жаңа заманауиге келетін болсақ, институциялар тек қана кеше бүгін пайда болып жатқандықтан, иә, өзінің ережелерін или өзінің қалай алған бағытын көрсете алады деп ойлаймын. Ну, білмеймін.
М, сол. менің қосқым келетіні то что а, мен ешқашан қатты жақын болып көрмедім, шынымды айтайын. Не затқа не затқа жақын болмадыңыз? Артқа. Аха. Да, вот типа суреттер, выставкалар, типа прям вот жүрегімді прям бүйтіп ұстап қалатын, соның ішінде заманауи, типа өмірімде ешқашан қатты жақын болып, қатты түсініп көрмедім. И мен ойлаймын, типа бір жағынан мен ойладым, что это менің проблемам, что мен де ештеңені түсінбедім, менің отбасым да просто working class ата-анам, олар да типа айтады ғой, даже біздің тамаша дегендер бар ғой, Тұрсынбек Қабатов дегендер айтады ғой, сендер білмеймін көрдіңдер ма көрмедіңдер ма, но Тұрсынбек Қабатовтың стендапында болды, что қазақтар деген қалай барады музейге дейді да, музейге кіреді и тез қазір тамақ ішу керек. Бәрі қарап шығады. Обожаю соның битін, сол битті я прям қазір ойлаймын, оның терең негізі мағынасы бар сияқты мен үшін. Тез өтіп кетеді. Жақсы екен, типа былай өтеді дейді да, бүйтіп суреттер ғой, типа жақсы деп и бүйтіп өтіп кетіп қалады дейді да. И Тұрсынбек айтады, что и қазақтар түсінбейді дейді. Европалық біреулер тұрады да, бүйтіп бір картинаға 10 минут қарап тұрады дейді. И қазақтар ойлайды дейді, ол не көріп отыр. И сол жерден менің айтқым келетін жерім, барғым келетін жерім, это то, что вот, возможно, это менің тейкім, сен оны дұрыста мен түсінбесем. Все равно арт деген жаңағыдай кішкене upper класстың заты болды. Как минимум осы институцияланған арт, соның ішінде музейлер, выставкалар, галереялар, соларға түсетін адамдар да кішкене байлау семьядан шығып көрген. Әрине әртүрлі адамдар болды. И соған өтетін затты кураторстводан қайтадан жағдайы жақсы адамдардың кураторствосынан или жағдайы жақсы адамдар типа Третьяков деген сияқты бай адам, сол именно бай адам өзіне ұнайтын, өзіне резонировать ететін заттарды алады да қояды, іледі деген сияқты жағдай болған сияқты. И сол себептен мен жақында осы Алматы музейімға барғанда маған шынымды айтсам, вот Алмагүл Менлебаеваның жұмыстары қатты жақын болмады. Себебі мен үшін ол особенно соның ішінде, to be honest, да, a little bit offensive болды маған. Аралға қатысты жұмыстары. I'm sorry, шешінген қыздар аралдың фонында фотоға түскен, и бір жерлерін полицейский кепкамен жапқан, мен оның қай жері не екенін мен түсінбедім. И ол деген қазақтардың, Қазақстанның проблемасын мен осылай көрсетемін деген, мен дымында түсінбедім, шынымды айтсам. Еще қойды өлтіріп тастады сол бір не видеоларының бірі үшін. Бірақ менің жүрегіме өте қатты тиген художник болды сол жерде. Ол деген оның өзінің бөлек выставкасы болған жоқ, вообще бөлек басқа комнатада шықты. Ол тиберсін қайтыс болған Шыңғыс Айдаровтың жұмысы, улитка деген жұмыс, естіп көрмедің бе? Жоқ. Спираль улитка деген жұмыс. Шыңғыс Айдаров қырғызстандық, иә, қырғызстандық суретші, художник. Ол вахтамен Мәскеуде жұмыс жасаған, вахтовый методпен, жаңағыдай просто разнорабочий, сондай болып көп барады ғой Қырғызстаннан адамдар. И сондай болып жұмыс жасаған. Соның сол улитка жұмысы үшін ол өзімен бірге солай Қырғызстаннан шығып Мәскеуге барған ер адамдармен бірге жұмыс жасады ғой, и солардың матрастарын сұрап алған. Бірге тұрды бір пәтерде. Бірге бір пәтерде, просто, скорее всего, олар пәтерде тұрмаған, олар общага сондайда тұрған, прям матрастардың астында бір адам жатады, үстінде бір адам жатады, бір комнатада там 10 шақты, 20 шақты адам жатады. Солай вақытымен солай ер адамдар жұмыс жасайды. И ол солардың бәрінің матрастарын сұрап алған. Қазір ол Алматы жаңағы Алматы музейімде бар, сол видеосы бар сол жұмыстың. И солардың бәрін бір-біріне бүйтіп жабыстырып тіккен. И вот сол улитка, сол спираль, ана адамдардың жатқан матрастарынан жасалған үлкен спираль, ол көрсетеді, что қалай өмірлері қиын екені сол туралы. И мне прям до сих пор. Короче, сен соған жақынсың, иә? Соны өнер деп қабылдайсың. Иә. Потому что ол
кәдімгідей адамдардың қиналғандарын көрсетеді. Мгм. Да. И говорят, что он из-за этого вот как раз-таки очень сильно портил свое здоровье. И, Да. да, сол былтыр қайтыс болған, получив инсульт. Это огромный комплимент, мне кажется, художнику, да, и работе Да. художника, когда он может не только, ну, как бы, чтобы работа понравилась, да, но и чтобы это вызвало эмоциональный отклик. И думаю, да, если есть рай, Чингис Айдаров, может, нас как-то слышит, то ему было бы приятно. Вот, но да, я тоже, когда смотрела эту работу и читала, я подумала, насколько это вот реально человек, который положил жизнь ради искусства. Ну, потому что он был тогда в резиденции гаража, на самом деле. Мгм. Типа он поехал Да, туда да. как бы как художник, но ради того, чтобы реально понять и передать опыт своих соотечественников, да, которые как бы по сей день они жертвуют здоровьем, жизнью ради своих семей, и потому что система экономическая, да, по сей день у нас такая советская, что Москва и Россия продолжают быть вот этим центром, где ресурсы, где деньги, да, а нашим республикам и как бы людям с наших республик приходится, ну вот, ехать туда на заработки. Ну да, Кыргызстан, Узбекистан, особенно там, Таджикистан. Вот, поэтому, да, Чингиз Айдаров супер Иә, бір икона. жұмысымен бүкіл орталық Азияның Мгм. ер Мгм. адамдарының Мгм. бастан өткізетін нәрселерін просто өмір сүру үшін, Мгм. Мгм. күнкөріс үшін қандай нәрселерге баратынын бір жұмыспен көрсете алғаны өте мықты сияқты. Yeah. И және ол тек қана жаңағы бір жоғарыда отырған либо институционалды бір критиктердің либо сол нәрселерді көріп қалған ана адамдарға таныс емес, біздерге де жалпы Мгм. Мгм. просто барып қараған кезде бізге де таныс та, сен Мгм. оны көресің, білесің, сезінесің, Мгм. сонысымен мықты сияқты. И көрсетеді, что ол шынымен де қалай жай адамдардың арасынан шыққан мықты суретші екен. Иә, сол Сол. үшін да мен келсем, что сондай спотлайтты жаңағыдай сондай жерге түсуге жағдайы жоқ семьялардан келген адамдарға көбірек мүмкіндік берілу керек. Мүмкін образование более доступный болу керек. Сондай жерлер мүмкін біздер альтернативті институция құра аламыз, Мгм. который адамдар көре алады өздерінің өмірлерін. Мгм. Қазіргі институцияда мен 100% сезбеймін, что халыққа ол қызық емес, и қазақтар айтады да, біздер просто артқа жақын емеспіз дейді. Біздер түсінбейміз искусствоны. Негізі адамдардың бәрі түсінуге, ондайды көруге қабілеті бар шығар, просто біздер оны біздерге ол жақын емес та. И потом біздер ойлаймыз, что проблема в нас. Мгм. Хотя на самом деле проблема вот жүйенің өзінде. Мгм. Қайтадан жүйеге қайтып келеміз біздер всегда. Жоқ, шын ғой енді. Аха. Білмеймін, бір батыстық суретшінің проблемалары или сол адам, сол суретші жұмыс жасайтын тақырыптар қазақтарға әкеліп көрсету, оны ол саған таныс емес болса, сен, конечно, айтасың, или ештеңе сезбесең сол нәрсеге қарап тұрып та, Мгм. ол художниктің проблемасы. Мгм. И оны әкеліп қойған, білмеймін, кураторлар ма или институциялардың проблемасы да, Мгм. егер ол Мгм. халыққа қызық емес болса. Мгм. Қазақстанның өзінің жаңағы контексті бар, өзінің әлеуметтануы бар, өзінің қоғамы бар, өзінің қалай толғандыратын проблемалары бар да. Мгм. И художниктер ол проблемамен саған жаңғырып тұрмаса, ол художниктердің проблемасы. Мгм. Или соларды әкеліп қойған, или соларға ақша құйған институциялардың проблемалары. Мына қыздың басы қалай сендерге? Sorry. Қыздың басы. Жоқ, бәрін көргенін сразу түсіндіңдер ау, нені айтып отырғанын? Надес Жауми Пленса, иә. Надестің ба? Білмеймін. Қызық емес маған. Просто қасынан өтіп кетемін всегда.
бас деген сияқты да. Мгм. Мен біріншіден я была скептична, вот когда, ну, потому что я же работала там еще, когда строилась, и этих скульптур не привезли, вот, и когда мне сказали, да, что будет Жауме Пленса, каталонский скульптор, а, we respect independent desires. Ага. Каталония не Испания, да. Окей. Ну, да, так как бы там же вот каталонцы, Мгм. баски, они как бы хотят за такую автономную эту. Жақсы ойлаймын да, мен всегда біз қазақстандықтар да, біз картадағы мысалы Италияның даже бір үлкен емес қалаларының, Испанияның жаңағы либо ақштың бір штаттарын білеміз да, бірақ Қазақстан бір тұтас болып көрінеді да. Хотя Қазақстан әртүрлі, батысы бөлінбейді, жаңағы Алматы бөлек тұратын шығар всегда. Бірақ Қазақстан туралы айтқан кезде біз жаңағы Ақтөбе деген кезде бәрі тани бермейді да, а бірақ Каталония деген кезде біз білеміз, что ол Европаның бір какой-то өзінің бір жаңа тарихы бар, Испаниямен жаңа қақтығысты, барлығын сол связьдарды біз біліп аламыз деймін да. Настолько біз жаңағы сыртқа ориентированный, да, что даже Каталония деген кезде бәрімізде уже связи появляются, а когда бір Қазақстанның бір ауылын айтсам, мысалы Бейнеу десем, кім біледі? Мысалы, ешкім білмейді. Просто, ладно, айта беріңіз, ага. Да, не, ну, особенно как бы про туризм, да, типа, что у нас внутренний туризм вообще практически не развит, да, что большинство поедет куда-нибудь лучше отдохнуть, чем поисследует, там, не знаю, Катон-Карагай или еще что-нибудь. Вот. Но в контексте, не знаю, мне кажется, я не знаю, может быть, questionable take, типа, но я недавно буквально с кем-то разговаривала, то ли с отцом, то ли с кем, про вот это политическое, экономическое в Казахстане разделение, что, мне кажется, оно должно быть разделено, потому что у нас разные части, разные области, там разные проблемы, и как бы и то, что там весь бюджет идет, да, с Батыс Казахстаннан, там, Астанаға, да, или что-то такое, ну, как бы это, ну, помимо того, что, да, как бы это неправильно и так далее, но про то, что и про вот эту, типа, перетасовку, я не знаю, как это называется, не акимы, а вот которые областные, да, или тоже акимшілік, что, типа, тебя репрезентирует не человек из этой области, который понимает, да, ну, как бы проблемы экономические, экологические, да, ну, социально, как там, какие настроения и так далее, потому что, типа, ну, человек с Алматы, он никогда, в этом плане Батыс Казахстан вообще, типа, мой респект, что, типа, они жестко защищают, как бы, свою вот идентичность, и что, типа, у них должны быть именно их представители всегда у власти, да, типа, и что, как бы, я не понимаю, что там люди не будут просто так терпеть, типа, да, они выйдут на протест, типа, с ними вот так, как с алматинцами, типа, ты там угрозишь их кофейням, да, они такие, ну ладно, буду сидеть. Ну, оказывается, потоп болған кезде настолько, опять просто, сарғы сол неге түскен, настолько, это, мне кажется, жақсы, қазір өзгере беретін шығар бәрібір, к сожалению, но коллективист болғандар соншама, олар деген прям андай палатка құрып, 3 күн далада жүріп, той жасап кеткен ғой бәрі ана жерде, вообще настолько бәрі бір-бірімен сөйлесіп, hangout, короче, әңгіме айтып. Иә, көтерілістерде де осы қаңтар кезінде мысалы батыста барлығы той болып кетті ғой, палау жеп, бәрі сөйтіп. Бірдеңе осы той. Ну, и мне нравится, что вот, да, вот когда были потопы, что Желтоқсан, да, поехал и тоже там волонтерил, потому что вот он с Западного Казахстана. И как бы вот это, ну, помимо того, что, да, там Pride, Identity и все такое, это как бы классно, но мне как бы это кажется, что вот что мы не можем, и мне кажется, мы не должны, как бы, мы никогда не были, вот это опять-таки, типа, это колониальная идея, понятие нации, да, что это как будто одно. Мы видим по всему миру, что никогда это не одно, да, ну, как бы, у тебя разные экологические ситуации, соответственно, у тебя разный вообще строй общественный, там, и у тебя быт другой, и у тебя, и поэтому какие-то даже, ну, типа, допустим, мне кажется, если сравнить поговорки, которые были приняты, там, типа, в Западном Казахстане, там, в Восточном Казахстане или в Южном Казахстане, да, то они будут отличаться все равно. Ну, типа, наверное. Я вот не шарю, сейчас же у нас такой просто талмуд, типа,
казах махал мәселдер, да? Да, Ну, да. хотя, Yeah, мне кажется, yeah, там, yeah. ну, наверняка, ну, потому что мы же знаем, да, что вокабуляр тоже, типа, все равно там разный. Вот. Әртүрлі. И поэтому, да, как бы и поэтому мне нравилось, типа, когда вот то, что Назира Садулхасова, то, что она солтысты Казахстаннан, для меня это было вот еще как бы приятнее и интереснее, потому что у нее еще вот были работы, которые на выставке были, но которые она делает как бы малоформатные, про ботанику, именно потому что солтысты Казахстан ол орманды жер ғой, что типа вот там с Петропавловска сразу ну вот леса, и, ну, Кокшетау, да, Бурабай, ну вот, несмотря на то, что, ну, типа, как бы всегда говорят, что это курорт, да, станица всех, Да. Бурабай. Вот, но на меня это очень сильно повлияло, я поняла, когда вот я жила в Германии, я не могла вообще, для меня это было очень искусственно и непонятно, и очень все странно, а потом я поехала в Финляндию, и все нормально стало, потому что там тоже леса, снег, вот, я такая, окей, тут как бы Можно мне- жить. да, и климат понятен, флора Ага, визуально ага. понятно, плюс люди понятнее, да, потому что люди, которые выросли на севере, Мгм. они как бы, ну, ты снаружи можешь быть, типа, казаться холодным, да, потому что, ну вот, Астанада, как я помню, когда приезжала в Алмату на каникулы, потому что мен на зиму сюда приезжаешь в Алматы зимой, все такие нараспашку, пижоны ходят, вообще болов. Все такие же про визуально очень сильно думают, как бы вот Ага, это, да, ага, стиль ага. какой-то, или типа казаться Мгм. крутым, или классным, или Мгм. красивым, я не знаю. Астанада, ты вот так вот просто Бәрібір, заматываешься, да. иә. Вообще бәрібір. Главное, чтобы тебе было тепло. И тебе надо дойти с одного места в другое, потому что жел салкан, и вообще, Мгм. типа, да, тебя просто снесет, да, ну, особенно зимой. Мгм. Вот. Но зато, как бы, но внутри это очень, как бы, все равно теплые и там дружелюбные люди и так далее. И вот, ну, то, что, да, типа, климат, экология, она влияет на людей, вот, даже... Быт, характер, да, да. характер, да, поведение, Мгм. какие-то устои, да, социальные. Мгм. Правила, может да, быть, какие-то да. непроговоренные. Вот, и поэтому, да, мне было очень ценно, что Назира была солтыста Казахстанан, и я вот ей говорила, что мне очень хотелось, чтобы Алматыда было представление, ну, была репрезентация Мгм. солтысток. Мгм. Мгм. Вот, потому что, да, ну, как бы, в основном все равно же, ну, тут как будто все равно в основном алматинцы, либо те, кто уже как-то приняли эту идентичность, или даже Алматылықтар, скрывают, да, что они не с Алматы, и говорят, что они с Алматы. Вот. Мгм. Вообще, самое тупое. мне Мгм. кажется. Наоборот, типа, ну, be proud, потому что Алматы — это такое очень, да. Мы всегда говорили, что, типа, Алматы вообще никак не репрезентирует Казахстан, абсолютно. Ну, как на самом деле никакой, да, город и регион не может, но Алматы — это прям вообще Мгм. Мгм. что-то Мгм. очень сингулярное. Иә. Иә. Ну, поэтому было классно, да, что вот Емарт Space был, Батыс Казахстан, да, это вообще прям было, мне кажется, лучший для меня, для всех вот кейс был, что все хотели поехать, вот, когда Атырауда болған. Мгм. Да, да, А, Атырауда, Ема. Все хотели, я хотела в Атырау поехать, ну вот Мгм. ради Ема. Мгм. Сейчас, к сожалению, ну вот ее создательницы, они ушли оттуда, но Мгм. они, по-моему, они с музеями там что-то, ну, короче, вот, Да, ушли? регион. В этом Да, году? нет, уже пришло. Они вот делают Ама какой-то свой этот другой проект, я не Мгм. знаю. Но да. Өте А ема деп. Да, вот, да, тоже как Ага. бы, ну, Ага. локальный этот. Ага. Да, и в этом плане, мне кажется, вот институциям в Алматы, ну, Алматы Мюзеум of Arts, да, целинному, Дәл э, с- релевантности. да, и как бы чуть-чуть непонятно, да, как бы как они должны и могут ли они вообще кейтер, ну, типа быть как-то приглашающими, да, для казахстанцев с других регионов, с других областей. Да. Менің ойымша толықтай мүмкін. Просто олар оны істемеді. Ақша жағынан да сол артистерді 3-4 художникті шақырған шетелден. Жалғыз қыздың басы емес қой тұрған, сыртын қарасаңыз, анау типа развивающийся маталар, кажется, япониялық. Жоқ, Инка Шанибари ол британиялық, нигериялық суретші. А. Иә. Ну, в общем, Сосын Алисия Квада, польская. бірнеше шетелдікті әкелген, Иә. бірақ біз арқасынан өтеміз, бізге дым айтпайды ол заттар. Дым Мгм. айтпайды, просто irrelevant completely. Мгм. Сол жерде басқа бірдеңе болса, Мгм. қазақ адамдардың жасағандары Мгм. болса, мүмкін ол біз үшін типа, біз типа
өткенде басқаша қарайтын едік. Да, ну, может, вот, типа, ну, как бы, Ақтауда или Атырауда, да, музей болса, ну, как бы, Мгм. Да, это да, было да. бы другое. Тут просто, это же вот как раз-таки показатель того, какая Алматы, да, ну, что Мгм. Алматы — это всегда про глобализм какой-то, Мгм, это всегда мгм. про либо батыс, да, или еще Шетелдіктерге что-нибудь такое, табыну. шетелдіктер, да. Самоэкзотизация. Мгм, мгм. Мгм. Сондай. Иә, Иә. батысқа ориентированный көзқарас даже өзіңе. Аха, Қазақ аха. мәдениетіне деген Мгм. бәрібір де батыстықтарға көрсетем деген бір уже Мгм. оптика тұратын сияқты, а Мгм. қазақтарға арналмаған нәрсе Иә, да. иә, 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 иә. Көп жұмыстарда мен соны байқаймын. Даже, Аха. ну, білмеймін, деколонизация туралы или идентичность туралы соңғы осы 2-3 жылда қарайған художниктардың көрмесіне, либо жұмыстарын көрген кезде, ішек қарын тазалау везде. Мгм, мгм. Соны видео арт, бір адамның ішек қарын тазалап отқаны. Не ол? Қой сою, Қой сою. да. Сол үшін еще тірі қойды апарып өлтіреді. Иә. Барлық жерде сол нәрсе бар. Мгм. Ол кімге арналған? Білмеймін, ауылдағы әйелдер ол нәрсені и так көріп жүр. Мен Мгм. өмір бойы көріп өстім, мысалы. Мгм, мгм, мгм. Оны барып жаңағы аппақ қабырғалардың арасында бір құттай неде жаңағы экранда көру маған ештеңе айтпайды деген сияқты да. Мгм. Ол кімге арналған жұмыс? Әрине, батыстықтарға арналған жұмыс Иә, екені иә, белгілі да. иә. Самоэкзотизирующий. Мгм. Мгм, мгм. Білмеймін енді ол критиканы айтқан кезде ол кісілер өздеріне қалай қабылдайды, ну, білмеймін. Ол сондай вообще дискуссия болатын, пікірталас болатын даже платформа бар ма жоқ па білмеймін. Алматының өзінде жүріп біздер неше түрлі художниктер әр жерде жүрген сияқты. Олардың арасында даже бір қалай андай платформа жоқ сияқты да, сөйлесетін или сұрақтар қоятын, пікірталас болатын. Сіз сондайды байқайсыз ба или жоқ? Иә, әрине. Ну вот, самоэкзотизация — это вообще, меніңше, біздің ең үлкен Проблемамыз ба? проблема, потому что, ну вот, непонятно, ну, в этом плане я надеюсь, что, может быть, вот эти новые институции, новые фонды и так далее помогут, да, потому что, как бы, біздің ну, как бы, мемлекеттің ішінде ресурс болса, да, ну, как бы финансовый ресурс, да, выставочный ресурс, ну, в плане там, площадок, да, и так Мгм. далее. Может быть, тогда мы сможем вот снизить фокус ну, Батыстан, да, ну, или сейчас, на самом деле, Азия, да, типа, столько у них пооткрывалось музеев, там столько финансов вкладывается, плюс Persian Gulf, да, вот араб алемы, вот, там, Катар, да? да, Катар, ну, вот, Иә, куча всего, да. Там Ой. тоже как бы много денег, да, много Да. резиденций, музеев и так далее. И поэтому, ну, как бы я понимаю, что, наверное, это вот идет из таких, ну, тоже как бы выживательских, ну, мотиваций в том числе, да, потому что ты хочешь построить карьеру, да, ты хочешь признания какого-то мирового, ты хочешь, ну, типа, чтобы деньги у тебя были, да, в конце концов. Это же, Мгм, в этом же нет ничего постыдного в плане того, что, типа, чтобы ты хочешь как-то денег за свою денег, работу. да, денег за свою работу, да, профессионально мне? как-то развиваться. Вот, и поэтому, возможно, вот есть, да, вот это, что ты перформатируешь как бы культуру, да, для чужого взгляда. Но это же вот, ну, типа, тоже one-on-one ориентализм, типа, о котором Саид писал, не знаю, Мгм. 80-е или 70-е годы. И это есть у всех представителей, ну, у всех художников, которые не из, как это называется, типа, глобального центра, Мгм. да, Мгм. мирового искусства. Потому что у всех, вот, типа, будь то вьетнамский художник, да, будь то вот нигерийский художник и так далее, там как бы есть вот это то, что... Но это играет и на руку, да, на руку художникам, что там просто, неважно, какое у тебя искусство, все таки о, вау, уйти қызық, да, потому что Да, для них это типа, экзотика, для них да. это, ну вот, Ну, еще интересно. это, типа, как будто этично. Ну, типа, как ақ адам үшін, он Мгм. как будто должен этим восхититься, как М. будто, типа, дұрыс, и, типа, М. это как будто деколониально, на М. самом деле, это не деколониально. Мгм. Бірақ сол екеуі шатысып кететін сияқты сол Мгм. кезде. Да, но мне в этом плане вот нравится, что есть некоторые зарубежные там исследователи или, ну, какие-то кураторы, да, или Мгм. представители институций, что они
некоторые научились это считывать как-то Да? и умеют задавать вопросы. И в этом плане, когда ты вот водишь по Artist Studios, я, кстати, все еще не разрешила для себя этот вопрос, ну, в плане того, что как нужно, да, себя вести. Потому что я веду себя искренне, но это, может быть, в силу возраста, да, все еще. Что я такая, я скажу все как есть, да, все, что я думаю об этих художниках, несмотря на то, что, типа, без бір мемлекеттенбіз, да, типа, без бір халықпыз. Потому что, ну, я не знаю, я не верю в это, ну, как-то что-то перформативить, типа, вот, как бы не говорить плохо, ну, не говорить критично о наших художников только потому, что они наши. Да, Не знаю. это то же самое, что типа вот скриптонит, анжи казах, маған бәрібір. Мне кажется, примерно сондай тема, да, Сабуров. Да, ну, в плане того, что, типа, вот они как бы тоже развивают какую-то вот эту сенситивность. Ну, в этом плане вот помогает реально поехать вот в страну, в комьюнити, да, этого художника, и, во-первых, узнать, как реально все, да, ну, типа, более-менее посмотреть на то, как люди живут, да, на культуру и так далее, ну, и плюс и пообщаться с самим комьюнити, да, художественным в том числе. Потому что мне так понравилось, когда мы делали конференцию с Tate Modern, это лондонский музей, центр современного искусства, в общем, музей, по-моему. Вот, и там были они были настроены типа на Кавказ и Центральную Азию или что-то такое. Ну, короче, там были Грузия, Дан Кельген, вот художники, да, художники, кураторы. И они вот мы ходили по каким-то Artist Studios, потом вот Алмуголь была выставка, да, потом, ну, про Козл-трактор тоже, как бы, естественно, да, всегда, когда ты приезжаешь, ну, и хочешь узнать что-то про современное искусство, да, там обязательно про Козл-трактор что-нибудь скажут. Вот. No diss, ну, как бы, ну, у меня есть чуть-чуть вопрос. Ну, не знаю, может быть, я всегда думаю, что... Қандай вопрос? Мне очень ну, интересно. вот про шаманизм. О, да. Про шаманизм. И Бәрімізде меня бар ол сұрақ. Грузиядан художник, да, он у меня спросил, он такой, вот шаманизм в казахской культуре, ну, как бы, насколько это... Он такой, ну, как бы, это не экзотизация, типа, это как бы, вот реально у вас так все есть? И тут я такая, good question. Я тоже об этом думаю вот последние года, потому что как бы я рада, что несмотря на то, что, да, у меня орыстілді отбасым, и что такое, как бы, вот это советское наследие, оно как бы видно в моих родителях и ажемде, да, вот, несмотря на это, все равно там у меня мама меня там огнем чистила, да, всегда, и там какие-то были все равно вот такие языческие практики, да, которые вот как бы ну, у нас, кстати, я про Адраспан узнала только вот из какого-то... Ну да, я не знаю, то ли Замануи Нерден, то ли откуда-то, потому что я такая, я никогда не видела у себя дома и ни у кого, у родственников. Я такая, ну окей, I guess, Адраспан, ну ладно. У меня мама просто, ну, спичкой меня чистила и как бы... Да, или там, ну, по-моему, вот с соляной водой, да, тоже. Ну, типа какие-то... Потом май-жағу, да, ну, типа, вот, чтобы аруақтарға ну, шелпек жасап, да, иіс шығару. Да, сол да болған, да. Вот, ну, как бы вот это все, да, было, но потом, когда я вот про шаманизм узнала из вот работ там Кызыл-трактора или Алмагуль Минлибаева, я такая, окей. Interesting. Я такая, ну, может быть, я чего-то не знаю, типа, я не знаю. Эти казахи с нами в одной комнате. Да. Казахи поклонялись тенгри дегенде, я думаю, кім бұл тенгри деген? Тәңір деген сөз и тенгри деген сөз, I'm sorry, это Да, и вот костюмы какие-то, да, вот шаманские, я такая, окей, интересно. Ну, выглядит больше как что-то, что я видела там у коренных американских народов, да, или еще что-то. Я такая, ну, ладно, вот, ну да, но я честно сказала, что в моей жизни и в жизни моих казахов, друзей, родственников и так далее, вот такого шаманизма там с
бубном, да, условно, как бы. Мгм. Его никогда не было, я не знаю, где он есть. Я такая, может быть, он тустукте, типа Шымкент жақта? Мүмкін болды. Мүмкін болды. Бірақ мен білмеймін. білмейміз. Да, Мгм. но в то же время как бы вот эти, ну, перформансы, да, которые как бы очень театрализированные, они как Мгм. будто, ну, прям настроены там на Нью-Йорк или на Венецию, Yes. да? Какая Менің айтып отырғаным конкретно сенің не айтып отырғаныңды білмеймін. Целинныйдың ашылуында болған вот этот. Типа, Барса и- келмес или что? Ага. Барса И вот- келместің да. несін айтады. Да. А сіз? Мен просто вот Қызыл Примерно. трактордың и Мгм, Гүлмели мгм. байдың да, жұмыстары. Шаманизм туралы не ұнамайтынын бір-екі ауыз сөзбен екеуіңіз бітіріңіздер. Сіз айтып кеттіңізші? Қызық. Иә, маған да ол жақын емес. Қазақстандық кісілер вот шаманизм деп либо қобызбен қатты байланыстыратын сияқты. Ну, білмеймін, барса келместе мен болған жоқпын, бірақ естіген нәрселерім қобызбен байланыстыру. Иә, маған жақын емес. Мен ондай практикаларды көрген жоқпын. Мен көрген практикаларым жаңағы жет-желпек пісіру, отпен тазарту, адыраспанмен тазарту, қорғасын құю мүмкін, бір қорқыныштан арылу үшін көрген Мгм. нәрселерім сондай болды. Құран оқыту, бірақ ол уже исламдық практика. Иә, мен де өзіме жақын сезінбеймін ол нәрселерді. Шамандардың мүмкін болған шығар, мүмкін болмаған шығар. Бірақ онда өйтіп қарайтын болсақ, мен де шаманмын, әжелерім де шаман, мамам да шаман, потому что мен де қазір жаңа біреу ауырып жатса отпен тазарту, көз тимеу үшін отпен тазартуды мен де істей аламын. Оқитын нәрсеңді оқып, ниеттеніп, бір нәрсеге қатты ниеттеніп жазсаң, ол нәрсе жаңа болады. Ол да шамандық па сонда, получается. Ну, білмеймін, түсінбеймін, короче. Я сұрақтар көп, сондықтан білмеймін. Ну, мне понравилось, я недавно была в Терезе, и там была книжка вот сказок, да, всяких, и там было Ертусток тоже. Я прочитала, и там было прикольно, когда он ушел на какой-то квест, его вот невеста, она придумала очень много всяких, как не признаков, ну, каких-то вот что-то, что должно случиться, типа, и тогда вот он вернется, да. И это же тоже какая-то, да, штука? Ну, да, ОКР или, ну, вот что-то шаманское. Ну, типа, это же про ритуалы, типа, про какую-то веру в что-то. И вот и она там придумала, да, что он тиесе, типа, бала берсе, бала туса, там толки лет. Потом ол Билбилеуда тоже навязал, и она такая, типа, вот если они там развяжутся или что-то такое. Я такая, классно. Ну вот в этом плане изучение вот Ертеглер тоже такая кладезь как бы вот философии и какого-то быта в том числе. И это же тоже, ну вот устно тоже передавалось, и просто сейчас записали там, иллюстрировали, да? Вот, ну что, да, как бы таких практик, естественно, как бы очень много было. Но то, как это как бы репрезентируется в современном искусстве, да, ну, мне кажется, просто вот чуть-чуть есть проблема, и, ну, опять-таки, да, мне кажется, я понимаю, почему, потому что это вот из чисто таких карьерных побуждений делается, когда ты вот упаковываешь это как-то, да, для того, чтобы тебя там, ну, на резиденцию взяли или на выставку, да. Но поэтому как бы классно, что сейчас, ну, во-первых, ну, что у нас, да, появляются как бы ресурсы и здесь, что ты понимаешь, что тебе не обязательно куда-то ехать для того, чтобы карьеру построить, да, или какие-то возможности найти. И что, ну, я надеюсь, что сейчас, типа, наша хаумас тоже будет более, как бы, участвовать в всех этих курмилерге бараб, да, и уездернен ойнда тоже айту, да, что, ну, сказать, что нет, типа, ну, как бы, да, что за, типа, самоэкзотизация, да, ну, и так далее, чтобы это, да, диалог. Какая-то критика был, да, и просто қарапайым адамдар, да, и, ну, казахтар, да, если мы говорим про казах мәдениет туралы, чтобы они тоже чувствовали, что они могут участвовать в этой дискуссии, в этой диалоге, да, что это не так, что, типа, потому что это искусство, вот, это значит, это правильно, или это хорошо, да, ну, нет, художники — это просто люди, да, которые плюс, вот, может быть, просто гиперболизируют что-то ради чего-то, да, и поэтому как бы это нормально там, оскорбиться или сказать, или поправить, да, может быть, они реально
не знают, да, а ты вот, потому что там у тебя как-то эта история сохранилась, ну, то же самое, да, про айтес, мне кажется, тоже он как бы есть в современном искусстве, в работах. И делать свои проекты еще причем, да, потому что мне как бы кажется очень классно, когда ты можешь из критики перейти в создание своего, да, что ты не просто такой, типа, что вы тут экзотизируете, типа, казахскую культуру, да, а ты сделаешь что-то, что будет более, ну, как бы, я не знаю, искренним, да, и правдивым. Таким образом, вот ты покажешь, и, может быть, ты покажешь, что вот можно басхаша жасау, да, и там, что, да, тот же самый, это вот про Аннас Багдата, который мне сказал, что, типа, Урастельда придумывает эксклюзы, чтобы не развивать казахский. Вот он сделал классный проект про айтес, про историю айтеса, и он ездил в разные регионы, и ол казах тілінде. Вот, и я такая, ну, блин, супер, вот. Альтернатива тоже, это современным языком, да, снято, ну, типа там... Құлақ күйді айтып жатсыз ба? Иә, құлақ күй. Құлақ күй туралы. Күй тарихы. Күй туралы. Да. Вот, и ютубта жазылған, и там типа қарадым бірнеше. Да, и ағылшын субтитры. И вот, и тоже прикольно, что это как бы сделано тоже батысхаш, ну, типа, потому что он получил грант то ли от Европейского Союза, то ли что, да, и поэтому там типа английские субтитры. Вот, но это сделано как бы с уважением, да, к нашей культуре, к нашим вот кишлер. Да. Вот. Олармен, да, сөйлесіп, оларға вообще сөз беріп, потому что, да, очень часто, ну, как бы, это проблема вот этих этнографов, да, в целом, ну, и наших, в том числе, что ты эксплуатируешь какую-то культуру, да, или какую-то традицию, ну, каких-то людей, какую-то проблему людей, да, не дав им слова. Yes. Просто, да, вот, то, что сен даже Алматыда туып-өскен художник болсаң, ты можешь вообще-то барып сөйлесуге, сұрауға. Типа, сонда тұрған адамдардың бәрі саған бәрін айтып береді. А не говорить, что, типа, Аральское море — это голые женщины, когда там, типа, миллиондаған адам деген зардап шегіп отырған кезде. Это мизогинно. Именно жаңағы мемлекеттік жаңағы қалай биліктің көрінісі ретінде әйелді қою, әйелдің денесін қою, мизогинно сияқты, себебі сенде сразу связь появляется, что мемлекет жаман, жаңағы билік жаман, әйелдің образы жаман. Тоже демонизацияға кіретін сияқты, да, бір современный демонизация әйелдің образын. Бұрын оларды жаңағы қалай жалмауыз кемпір, баба яга деген сияқты ол бір демонизировать етсе, бір тылсым күштің алып жүретін нәрсе, ол сразу әйелді. Еркектер жоқ қой ондай. Еркектердің образы жоқ. Су перісі тоже бір әйелдік образ. А қазір сондай бір демонизациялау мемлекетпен байланыстыру сияқты меніңше. Жаңа полицияның жаңа кепкісін или погондарын әйелдің жалаңаш денесіне қойып қою бір современный әйелдің демонизациясы сияқты болып көрінеді маған. Но мне сейчас нравится, как біздің әйелдеріміз, вот даже на Хэллоуин, да, или что такое, когда вот начинается про вот жалмауыз кемпір туралы, да, и так далее, что это там есть мизогиния, типа, ну, как бы. И потом, когда они используют этот образ, они как бы, ну вот, reclaiming, да, им как бы они говорят, что, ну, да, она там ела... Хантарс? Сол, да, вообще, что... Поэтому в этом плане, типа, мне кажется, это прикольно. Вот злодеек, да, показывать, что, типа, ну, как бы, очень часто же злодейка, ну, да, или бич, да, это как бы... Это на самом деле женщина, которая просто знает, что она хочет, и просто требует того, что она хочет. Да. И что очень много из вот этих женских образов, они тоже как бы, скорее всего, они были просто, ну, демонизированы, потому что они вели себя не так, как вот обществу было как принято. Да. Білмеймін, айтқымыз келген нәрселердің барлығын айттық деп ойлаймын. Маржанға көп рахмет. Өте қызық эпизод шықты деп ойлаймын. Иә, шынымен де дискуссия ерекше қызық болды. Біздер тоқтай алмай жатырмыз деген бәріміз. Мен айтамын. Очень релевант, оказывается. Біздер вообще негізі басында ойланып отырғанда сені шақырамыз ба, шақырмаймыз ба дегенде Әйгерім айтады. Блин, мен вообще типа искусство туралы дым білмеймін. Мен айтамын, мен де дым білмеймін вообще, не жайлы сөйлесеміз екен, дым айта алмай отыратын шығармыз десек, оказывается, ол деген бәрімізге жақын нәрсе екен. Сол үшін келгеніңе рахмет, сосын сол дискуссияны бүйтіп бастап бергеніңе үлкен рахмет. Иә, қызық болады деп ойлаймын.
иә, қызық болып шыққан сияқты. Өте маңызды жаңалық. Бұл 8-ші бөлім, және осы 8-ші бөлімде біздің подкасттың соңғы сериясы, соңғы эпизоды шықты. Біздің 1-ші сезонымыз аяқталды сіздердің көмектеріңізбен. Иә, барлығына бізге қолдау көрсеткен, комментарий жазған, ақша жіберген, донат жібергендердің барлығына көп рахмет. Әрі қарай біздермен бірге вегандық туралы, Қазақстан қоғамы туралы сөйлескілеріңіз келсе, біздердің осындай выпусктарымызды тағы қарағыларыңыз келсе, сіздердің қолдауларыңыз бізге өте қажет. Комментарий қалдырыңыздар, басқа желілерде қолдаңыздар, Instagram, TikTok, Reels'тарымызды репост жасап тұрыңыздар. Бірақ бәрінен де бұрын патреондарымызға, жазылғандарыңызға өте үлкен алғыстарымызды білдіреміз. Жазылған адамдарға білдіреміз, және болашақта жазылатын болсаңдар, біздер үшін ол ең үлкен қолдау. Себебі патреонның арқасында біздер түсінеміз, осы подкасты біздер жалғастыруға мүмкіндіктеріміз бар ма, осы подкасты жалғастыруымызға қызығатын адамдар, бізбен бірге болғысы келетін адамдар, біздерді тағы қарағысы келетін адамдар бар жоғын соның арқасында біле алатын боламыз. Сол себептен өте кішкентай сома болса да патреондарымызға жазылатын болсаңыздар, біздердің алғыстарымыз шексіз болады, және біздерге жалғастыру туралы шешім қабылдауға көмек болады, және біздер жалғастыра алатын боламыз. Иә, ақша жіберін, келесі сезондарды көргілерің келсе, Фатиха екеуміздің күшті приколдарымыз тыңдағыңыз келсе, патреонға жазылу керек, ақша жіберу керек. Тек қана сіздердің қолдауыңызбен ғана осы подкаст жасап отырмыз.